Армысыздар, ардақты ағайын. Есенсіздер ме, еңселі қазақ елі. Хабар арнасындағы жаңа күн бағдарламасын асыға күтіп отырған көрменге қайырлы таң дейміз. Бүгін күн сәрсенбі, қазан айының 8-ші жұлдызы. Алдағы 2 сағат көлемінде өздеріңізге қызмет ететін менің әріптесім Диана Қырықбай. Және де Тәуекел Мүсілім. Қымбат көрермен, жаңа басталған күндеріңіз сәтті өтсін деген тілекпен бағдарламамызды бастаймыз. Тәуліктің жаңа сағаттары тықылдай соғысымен минуттарынан жақсылық күтетін көрерменге жаңа күн ұжымы түрлі қызықтар әзірлеп қойды. Күнделікті өміріңізге қажет болар мағлұматтар да біздің бағдарламада. Әзірге жаңа күннің жағымды жаңалықтарына кезек берейік. Көпшілікке қарақат көз құралайынымен танылған әнші Досымжан Таңатаров жаңа бейнебаянның тұсауын кесті. Бұл жайында ол әлеуметтік желідегі Инстаграм парақшасында мәлім еткен болатын. Хит-әндердің хит-авторы болмыш Бауыржан Есебаевтың әні мен сөзіне жазылған «Ініме» атты туындысы Досымжан Мырзаның інісі спортшы еркін күрестен Қазақстанның 4 дүркін чемпионы Ақжүрек Таңатаровқа арналған. Бейнебаянның басты кейіпкері де спортшының өзі. Айта кеткен жөн, ұзақ күтіліп тұсауы кесілген бұл туынды өнер иесінің әкесі де түскен. Ал әнші Қайрат Нұртас отандық әншілердің ішінен ең табыстысы болып танылады. Өзгелерден көш ілгері тұрған әнші 25 жасында 9 альбом шығарып үлгерген. Одан бөлек өкініш биографиялық фильмінде жарыққа шығарды. 2013 жыл Қайрат үшін өте сәтті өтті деуге болады. Енді ол өзінің брендтік әуе жүйесін іске қосуды жоспарлап жүрген көрінеді. Бір қызығы, Қайраттың қазақ эстрадасына келгеніне небәрі 6 жыл толып отыр. Екінші орында елдің сүйікті тобы Музарт ансамблі. Қазақ эстрадасында жүргеніне 13 жыл болған топтың тойдағы гонорары Қайраттыкінен сәл аздау. Сондықтан да бір сатыға төмен. Алайда Музарттың бүгінде жеке ән жазатын студиясы бар. Күздің орта шеніне жеттік, қазан айының 8-ші жұлдызы. Күздің күрең мінезі байқалады. Оны біз күнтізбеден ғана емес, ауыр айынан байқайтын боламыз. Күн лезде суытты, ертең тіпті қар жауады деген болжам бар, білесің бе? Ауа райының өзгеру адамдардың көңіл күйіне қаншалықты әсер етеді екен? Бәлкім теріс қалын, тоң мойын адам сияқты суықты да, жапырақтардың сарғайып құлап түсіп жатқанында елемеуі мүмкін. Бұл рухани тұрпайылық па, әлде күштілік пе? Бұл туралы өте көп ойлар айтуға болады. Дегенмен де өз басым соңғы кезде ғана ауа райының өзгерістеріне тек ауа райы ғана емес, жалпы дүниедегі өмірдегі өзгерістерге назар аудара бастадым. Кез келген адамның ойында қазір күздің сарыны байқалады, солай емес пе? Иә, табиғаттың әсер етпей қоймасы анық. Тіпті адам өмірін осы жыл мезгілдеріне бөліп жататындарымыз бар. Мәселен, жастық шақ көктемім. Орта жас өмірдің жазы десе кәрілік күзің деп айтып жатады. Ал өмірдің қысы қарттық болғаны ғой сонда. Не болса да әрбір көрерменімізге өмірдің қысын көру бақыты бұйырсын демекпіз. Ақ сақалды ата, ақ самайлы әже болу бұйырсын баршаңызға. Жыл мезгіліне оралайық, күздің ортасы, яғни бүгінгі күннің ауа райын біле отырайық.
Әлемнің белгілі сәнгерлері Лондон, Милан, Нью-Йорк, Парижде өткен санапталығында жылқы жылының баста киім үлгілерін паш еткен еді. Белгі жылы тон және теріден жазылған киімдермен қатар ханық түсті киімдер сәнде көрінеді. Көбінде бұл да таза жүннен жасалған мата. Бұл матамыз көбінде мынау пальто жасасы күзге таяу классикалық нағыз ер азаматтардың киетін киімдері. Көбінде қазір мінекей қаншалықты мына ақшыл мынау беж дейді ғой, көбінде икру деп жатады. Мынау беж жаңағы сүттің түсі. Осыдан көбінде жаздық жаңағы ер азаматтардың киімін, жа костюмін одан да жасауға мүмкіншілік бар. Көп біз ер азаматтарымыз көбінде мынандай сұр және қара және көк сондай маталарға көбінде әуес. Жыл сайын киім түсі мен маталарында өзгерістер орын алса да, ерлер костюм шалбарларының, яғни классикалық киімдердің тағы да сәннен шықпайтыны айқындала түсті. Мыналардың барлығы ер азаматтардың жаңағы киетін жа костюм деп айтады ғой, пиджак дейді мінекей. Соларға арналған, көбінде мынаны қарасаңыздар, таза лен. Лен деген ол көбінде мынау табиғи дүниеден жасалатын маталар. Және де мына матаның мынау өте көбінде бір жазғы сондай бір костюмдер жасауға мүмкіндігі бар. Егер де мүмкіндік болса, мінекей мына маталарыңыз қарасаңыздар, міне неге ер азаматтарға көбінде мына кешкі салтанатты, мысалы бір кэжуал деген сол бір стиль шығып отыр ғой. Кэжуал деген себеп көбінде мысалыға бір отырысқа барып мына джинсы киіп, үстіне классикалық костюм кисе, негізі осы матадан ешқандай қателеспейді. Доллар дейді ғой жаңағы. Цвет валютаның несі деп жатады. Бұл маусымда бұл да модаға айналып келіп жатыр. И көбінде бұл маталардан мінекей атластық жаңа өзінің жылтырақ несі бар. И және де бұл матадан біраз қарасақ жаңа смокинг дейміз ғой. Костюм немесе жаңағы бір смокинг жасаса ешқандай бұдан құтылмайды. Сондай-ақ сәнгер Берік Исмаилов костюм шалбар кисеңіз, оған шұлық пен туфлидің де сай болу керек екендігін айтты. Ер азаматтарға беретін кеңесім, көбінде аяққа киген кезде, жа туфли киген кезде міндетті түрде аяқтың носкиі жа туфлидің түсімен сәйкесті болу керек. Егер ақ туфли кисеңіз, міндетті түрде ақ носки болу керек. Егер де қара туфли кисеңіз, міндетті түрде аяғыңызда қара туфли керек. Сәнгер әр ер азаматтың гардеробында кем дегенде 2-3 классикалық киімнің болу керек екендігін айтты. Киіміне қарап қарсы алады, ақылына қарап шығарып салады демекші. Адамның киген киімі оның ішкі жан дүниесінен хабар береді. Ал классикалық киімнің ерлерді әрдайым сенімді әрі әдемі көрсететіні сөзсіз. Қадірменді көрермен, мына жаңа күн әрқашанда сізге жаңа стиль алып келе берсін. Қаншалықты біз сияқты дизайнерден кеңес ала берсеңіздер, сіздер бүкіл қоғамда да және жанұяңызда да сізден ең сұлу, керемет азамат болмайды деп ойлаймын. Орта толсын ағайын. Қатарымызға жаңа қосылған көрерменге сәрсенбі сәтті келіп, көңілдеріңіз күні бойы көтеріңкі болсын дейміз. Бүгінгі жаңа күннің тізгіншілері сұлу қыздарыңыз Диана Қырықбай. Және сымбатты жігіт Тәуекел Мүсілім. Диана, білесің бе, жігіт ретінде сенің сұлулығың мен сымбатыңа тәнтімін. Тәуекел, үлкен рахмет, бірақ ондай көңілді бағдарлама аяқталған соң білдірсең жақсы болар еді. Енді көзбен көріп тұрғанда айтпасам болмайды. Бүгін ерекше құлпырып тұрсың. Бұл сенің табиғат берген сұлулығың екенін білемін. Дегенмен де табиғи сұлулықты да күнделікті күтумен әрлеп отыратын шығарсың. Иә, әңгіменің астарын енді ғана түсіндім. Адамның бет ажарының әдемі болуы үшін дұрыс тамақтанып, уақытылы демалумен қатар қосымша күтімнің қажет екенін жігіт болсаң да сен жақсы білесің. Толығырақ айтып берейін, Тәуекел, қарсы болмасаң. Жылдың қай мезгілінде болмасын, бет терісіне күтім жасап отырған жөн. Әсіресе қоңыр күздің суық желіне қарсы түрлі тұмбалар мен қоректендіргіш кремдер пайдалануымыз қажет. Не деген ақпарат, ал ол қандай кремдер? Айтшы. Тәуекел, кремді тек қыз келіншектер ғана емес, ерлердің де пайдаланғаны дұрыс болар. Сосын ол міндетті түрде шетелдікі немесе қымбат болуы шарт емес. Өз теріңнің қалпын білсең, кремдерді үй жағдайында да жасауға болады. Олай болса, тән саулығы Айдары бүгін қандай мағлұматтармен бөлісер екен, бірге тамашалайық. Күз келіп, ауа райы салқындай бастады. Осы уақытта өзіңізге немқұрайлы қарамай күтініп жүргеніңіз абзал. Күн суытса болды, түрлі ауру сырқауларда қоза бастайтыны анық. Сол аурудың бір түрі баспа, яғни ангина. Баспа ересек адамдар мен балалар үшін өте қауіпті.
Ол ауру стрептококк деген бактериямен пайда болады. Стафилококк, стрептококк деген. Ол мына жаңа бадамша безді тамақташып қараған кезде бетінде ақ түйіршіктер, ірің пайда болады. Баспа адам ағзасының түрлі жұқпалы вирустарға қарсы тұру қабілеті төмендегенде, суық тигізгенде, дәрумендер қоры таусылғанда, шаршағанда пайда болады. Оның жедел және созылмалы деген екі түрі бар. Аталмыш дерт көбіне жас балаларда кездеседі. Дұрыс ем қабылдамаған жағдайда ол созылмалы түрге өтеді. Мұндайда жұтқыншақ қызарып, тамақ құрғап жұтындырмайды, қол тигізбей ауырады. Дене қызуы көтеріліп, бас ауырады, буын сырқырайды, адам дел сал болып әлсірейді. Ал мұндай жағдайда міндетті түрде дәрігерге шақыру керек. Бұл стрептококк пен стафилококкке міндетті түрде дәрігер антибиотик тағайындайды. Сол сияқты баспаны көптеген халық әдістермен емдеуге де болады. Біріншіден тамағыңызды бал қосылған сумен, шалфей, дәріханалық түймедақ, мати-мачхи, таңқурай мен раушан гүлінің жапырақтарымен шайыңыз. Мұның пайдасы өте зор. Екіншіден эвкалипт майының негізінде тамағыңызды булағаныңыз жөн. Ал үшіншіден мақтаның көмегімен таңдай безіне пихта майын жағыңыз. Мұны күніне 4-5 мәрте жасау керек. Әрине, осылайша халық емін қолдану арқылы өз денсаулығыңызды жақсартуға әбден болады. Ал ең бастысы, өзіңізге дұрыс ем қабылдауын нұсқайтын арнайы дәрігер мамандарына барғаныңыз дұрыс. Диана, сен өзің күз мезгілін ұнатасың ба? Жалпы мен жылдың барлық мезгілін жақсы көремін. Көктемде күлімдеп, күннің жылуын сезінесің. Айнала қызыл, жасыл киімін киіп, қыздай сұлулана түседі. Ал жаз демалыстың белгісі сияқты маған. Жаныңды жадыратар жаз мезгілі расында да көпшілікке көптен күткен демалысың жақындағанын сездіреді. Ал күз молшылықтың, байлықтың, берекенің айы. Қырман басы тазаланы, бау-бақша жиналып, құс базары тарқайтын күккез. Патша күз сүйікті Алматымызға өз билігін толықтай орнатып үлгерді. Сары көйлек киіп, қызыл қоңыр көрпесіне оранып алған табиғат ана. Сапсар жапырақтар сағыныш, сұр бұлт, қоңыр мұң. Терезені ұрған тамшылар. Алма кезек алмасып жатқан мұндай көрініске көңілімізде, көзімізде үйреніп қалды. Қымбатты көрермен, қызыққа толы жаңа күннің тізгінін әріптестерімізге ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Доброе утро. Это программа «Жанна Кун» на телеканале «Хабар». Дорогие телезрители. Спасибо нашим коллегам за начатое прекрасное утро. Сегодня среда, 8 октября. И с вами в этой студии Нурлан Абдуллин и очаровательная Светлана Коковинец. Октябрь – это такой переходный месяц, когда лето вроде еще и не ушло до конца, и настоящая осень не наступила. Поэтому важно подготовить организм к предстоящим переменам погоды. Ну, у меня, например, с приходом холодов начинается чайно-конфетный период. Ну, хочется греться, греть что-то вкусненькое, полежать на диване под уютным пледом с чашкой душистого чая. И какие последствия? Ведь в таких случаях пассивно лежащих и активно потребляющих мы нередко прибавляем лишние килограммы. И что ты в этом случае посоветуешь делать? В первую очередь обращать особое внимание на рацион питания. Не перекусывать, а питаться полноценно, не пропускать горячее, отдавать предпочтение овощным супам. Это поможет согреться и при этом не перегрузить желудок. Обязательно употреблять нужно рыбу, кроличье мясо и отварную говядину. Ну, а также брокколи, помидоры, капусту. Картошечку лучше заменить крупами. Особенно полезна овсянка. А еще очень важно высыпаться, чтобы организм имел силы выстоять в холода. Ну, а китайские целители советуют осенью соблюдать душевный покой и не потакать всем своим желаниям. Так что, Светлана, вечернюю порцию шоколада отдай своему врагу. Жалко, но так и сделаю. А сейчас предлагаю посмотреть нашу постоянную рубрику «Новости без политики». В
Китае прошел конкурс красоты среди кур. В финале перед жюри предстали 7 птиц, которые оценивали по плотности оперения, пропорциям тела, походке и особым талантам. Победу в конкурсе одержала курица по имени Мэй. Хозяин птицы отметил, что не удивлен победой своего питомца, так как считает Мэй воплощением абсолютной красоты. Как отмечается, конкурсы красоты среди животных не редкость. Например, в середине августа этого года в Екатеринбурге выбрали самую красивую лошадь. В Северной Англии в одном из кафе ввели в меню завтрак энергетической ценностью 8000 килокалорий. Дирекция закусочной перед тем, как приступить к трапезе, обязали посетителей подписывать отказ от любых претензий к заведению из-за возможных проблем с самочувствием. Потому что блюдо представляет собой огромную порцию традиционного английского завтрака. Заказавший получит яичницу, 8 ломтиков бекона, омлет с сыром, вафли. Также в завтрак входят бобы, помидоры, грибы, картофель фри. Запить трапезу можно литровым молочным коктейлем. Хотим отметить, что этот завтрак готовили в семьях британских рабочих, не имевших возможности подкрепиться в течение дня. Питательности блюда должно было хватать до 8 часов вечера. Дамы и господа, мы готовимся к взлету. Отключите все свои электронные устройства. Европейское агентство по авиабезопасности разрешило авиапассажирам в ЕС пользоваться интернетом на борту самолета. Согласно новым правилам, авиакомпании уже сейчас могут разрешить пассажирам выходить в интернет с мобильных телефонов и планшетов в течение всего полета. При этом гаджеты больше не требуется переключать в авиарежим. Пассажиры также могут не выключать электронные приборы при взлете и посадке, поскольку самолеты оснащены защищенные от помех техникой. Ее наличие должны гарантировать авиакомпании. Несмотря на то, что сотовая связь в воздухе не влечет за собой никаких технических проблем, против телефонных звонков выступает подавляющее большинство пассажиров. Так, согласно проведенному в Германии опросу общественного мнения, лишь 13% пассажиров хотели бы пользоваться в полете мобильными телефонами. Стойте, так вы говорите, что самолет стоимостью 90 миллионов долларов не может игнорировать сигнал? Жанна Кун на телеканале Хабар продолжается. Доброе утро всем! Напоминаем, что сегодня 8 октября, среда. Орлана, а ты знаешь, что именно в этот день, 68 лет назад, родился первый олимпийский чемпион в танцах на льду Александр Горшков? Ой, фигурным катанием он начал заниматься в раннем детстве. В 6 лет уже уверенно стоял на коньках. Когда Александру исполнилось 20 лет, он стал тренироваться у Елены Чайковской. Она подобрала ему пару, уже известную чемпионку Советского Союза Людмилу Пахомову. Александра тогда еще никто не знал, он был просто скромным перворазрядником. Кроме Елены Чайковской и самих спортсменов, никто не верил в будущее этой пары. Однако уже в 1969 году они стали чемпионами СССР по фигурному катанию в танцах на льду. Ну а в 1970-м чемпионами Европы и мира. Кстати, именно их стараниями танцы на льду были включены в программу Олимпийских игр. И они стали первыми чемпионами Олимпиады в Инсбруке в 1976 году. Предлагаю продолжить нашу тему следующей рубрикой. А я могу только поддержать. Притягателен, будто сверкающие золотые украшения и роскошные ковры. Восточный танец – это завораживающее зрелище, которое покоряет своим зажигательным ритмом и яркими красками. Наш танец появился 4000 лет назад. Танцующие индейцы с Индии пошли по всему миру и разнесли нам вот это вот многообразие движений, которое не оставляет равнодушным ни одну женщину и ни одного мужчину. И даже звезды шоу-бизнеса не упускают возможности сделать частью своего творческого номера восточные танцы и мотивы. Кстати, если вы измучены стрессом, то есть смысл избавиться от всякого напряжения с помощью восточного танца. Такая гимнастика улучшает кровообращение и увеличивает выработку эндорфина – гормона счастья. Кстати, танец живота построен не на монотонном, унылом повторении одного и того же, а на комбинации различных интересных элементов, где может проявиться фантазия каждой танцовщицы. Восточные движения были придуманы восточными медиками для улучшения родовых путей женщины.
Потом этот танец уже вышел и стал постепенно превращаться в искусство. Наш танец помогает обрести хорошее здоровье, красивую осанку, улучшить вестибулярный аппарат. На первый взгляд может показаться, что танец живота легок в исполнении. Но это не так. Восточные исполнительницы всю жизнь шлифуют свое искусство. Но овладеть несколькими элементами можно в любом возрасте, с любой комплекцией и с любым уровнем хореографической подготовки. Мало разучить все движения, которых, между прочим, не менее 200. Нужна хорошая растяжка, а также поставленное дыхание. Впрочем, результат во многом зависит и от природных данных. Поэтому, если хотите раскрыть свою женственность и проявить творческую энергию, держите ритм этого уникального восточного танцевального направления. Евгения Гришанина, Ринат Алибеков, Жанна Кун. Ой, Светлана, вот в моей юности самыми такими модными джинсами были Леви Страус, помнишь? Левайс. Да, тогда я уверена, просто уверена, что ты знаешь историю их создания. Конечно же, оказывается, появились они очень давно, еще в 19 веке, когда в Калифорнии началась добыча золота. Некий Леви Страус перевез на корабле товары на продажу в Сан-Франциско. Распродав все, он понял, что у него ничего не осталось, кроме парусины, из которой бывший портной Страус и шил штаны для золотодобытчиков. С этих брюк и начался его бизнес по пошиву штанов. Брюки из парусины оказались на редкость прочными, что особенно ценилось среди рабочих. И Леви Страус начал зарабатывать немалые деньги на их пошиве. Да, первые джинсы стоили всего $1.46. Но в 2001 году компания потратила $45 000 на аукционе, чтобы выкупить пару джинсов своей фирмы, которая была найдена в шахтерской деревне. Ну а сегодня имя Леви Страуса широко известно, а его продукция популярна по всему миру. В наше время джинсы стали повседневной одеждой, их с удовольствием одевают и молодые, и пожилые, и мужчины, и женщины, и рабочие, и бизнесмены. Они уместны как на прогулке, так и на работе в офисе. Вот так неизвестный портной неожиданно для самого себя получил популярность и заработал свой первый миллион. Ну а как можно не растратить миллион и сделать интерьер своего жилища красивым и уютным, мы узнаем из рубрики «Сам себе дизайнер». Мой дом – моя крепость. Не зря бытует такое выражение, ведь в действительности большая часть людей расслабляется именно в родных стенах. Наверное, поэтому чаще всего интерьер обители отражает характер самого хозяина. К примеру, опытные дизайнеры только по убранству гостиной могут многое рассказать о человеке. Поэтому дизайн гостевой комнаты должен быть хорошо продуман и интересен. Гостиная – это такое помещение, куда хочется прийти после рабочего дня, допустим, и отдохнуть, ни о чем не думать. Гостиная должна быть обустроена так, чтобы в ней комфортно было отдыхать после тяжелого рабочего дня. Можно также совместить гостевую зону с кухней. Так вы получите просторную столовую комнату. Лучше делить гостиную на две зоны. На зону отдыха и для приема гостей. Зону отдыха лучше выделять мягкой мебелью, ковром для удобства. Она должна быть удобной и способствовать расслаблению. А искусно подобранная обивка мебели сотворит чудо с вашей комнатой, расставив акценты. Можно разделить цветами гостиную на функциональные зоны. Яркое место – это для приема гостей, а более такой пастельные тона – это уже для отдыха. Так как данные оттенки успокаивают и помогают полностью расслабиться. Центральной зоной можно сделать журнальный столик, на который можно положить журналы, газеты, любимые или читаемые в данный момент книги. Зона отдыха, она может быть направлена на телевизор или на тот же камин, если это центральная часть гостиной. Во многом интерьер комнаты зависит от правильной игры света. Визуально расширить пространство поможет точечное освещение. Удачно выбранное световое решение даже в холодную зиму создаст эффект яркого лета. Люстру можно повесить над либо она в центре, либо над зоной встречи гостей.
А там, где зона отдыха, там лучше приглушенный свет. Помните, не стоит слепо следовать моде. Ведь не всегда трендовые тенденции могут вписаться в ваш интерьер и сделать его лучше. Также не забывайте, что большие предметы будут гармонично смотреться только в просторной гостиной. В маленькой комнате крупногабаритная мебель доставит массу неудобств. Каждый раз вы будете натыкаться на мебель и вспоминать наши советы. Назирке Садыкова, Эльнур Касиман, Евгения Гришанина, Жанакун. Доброе утро! Вы смотрите утреннюю программу на телеканале «Хабар». Теперь Жанакун с вами не только ранним утром, но и днем, вечером, и даже ночью. Все наши сюжеты вы легко можете найти во всемирной паутине. Как те, что были в эфире, так и те, что остались за кадром. Ну и сделать это возможно как на сайте телеканала Хабар, хабар.кз, так и в социальных сетях, ВКонтакте, Фейсбуке, Инстаграме. Для этого нужно набрать в строке поиска «Жанакун», и вы увидите нас в числе первых. Подписывайтесь, дружите с нами, лайкайте наши фотографии. Задавайте вопросы, комментируйте, не оставайтесь равнодушными. «Жанакун» на телеканале «Хабар» и в интернете – это не только интересно, но и полезно. А нашу программу продолжает рубрика «Афиша». В Алматы в Государственном музее искусства имени Костеева проходит персональная выставка работ Никаса Сафронова. В экспозиции под названием «Избранная» представлено более 140 работ разных направлений. Гости выставки могут ознакомиться с классическими портретами, пейзажами, сюжетными композициями. Выставка будет работать до 16 ноября. 9 октября в Алматы Казахский государственный академический театр оперы и балета имени Абая представляет вечер классической музыки под названием «Где не хватает слов, говорит музыка». В программе музыка западноевропейских композиторов 17-20 веков. В концерте принимают участие ведущие солисты оперы и симфонического оркестра Казахского государственного академического театра оперы и балета имени Абая. 13 октября в Астане в Государственном театре оперы и балета «Астана-Опера» состоится концерт Ержана Кулебаева, приуроченный к празднованию Дня Испании. Ержан Кулебаев – молодой, но уже знаменитый скрипач, обладатель 5 премий в международных конкурсах и дважды получал почетный диплом из рук королевы Испании. 15 октября в Астане, 18 октября в Алматы состоится сольный концерт народной артистки Республики Казахстан Нуржамал Усембаевой «Искусство зовет меня». 19 октября в Алматы в Театре оперы и балета имени Абая состоится премьера балета Людвига Минкуса «Баядерка», одного из лучших произведений классического балетного наследия. 21 октября в Алматы во Дворце спорта имени Балуана Шулака состоится грандиозный юбилейный концерт группы «Ночные снайперы». Уже 20 лет Диана Арбенина выходит на сцену, чтобы совершить обыкновенное чудо. Арнамызға енді ғана қосылған барша көрермендерге тағы да қайырлы таң деймін. Естеріңізді сала кетейін, бұл жаңа күн бағдарламасы. Бүгінгі студиямыздың қонағы өздеріңіз сүйіп тыңдайтын әнші қыздарыңыз Әлия Әбілқайыр. Әлия Әбілқайыр, әнші. Өнердегі ағалары оны ерке қыз деп еркелетеді. Лирикалық әндерді жақсы көретін ол болашақта бағытын өзгерте ме? Әлия, қайырлы таң, көңіл күйің қалай? Қарылтаң бәрі керемет, қолдағдай. Осы жаңбырлы күз әннен кейін сен кішкене тоқтап қалған секілдісің. Әрине, әрбір әншінің өзінің визиткасы болады. Халыққа танылған, жарыққа шығарған бір әннің бірі осы болды. Өйткені мен бір тыңдағанда менің құлағыма бір жағымды естілді, бір жүрегімнен бір орын алды. Негізі жаңбырлы күз жазылғанда мен көп уайымдаған едім, себебі бұлайын. Композитор ол уақытта Ресейде, Москвада тұрды. Сол жақтан бізге электрондық поштаға лақтырады. Біз жаңағы тыңдап таңдадық. Қазіргі Меломен тобының продюсері Жанна таңдаған болатын бұл әнді. Уайымдадым, қалай қабылдайды. Маған да бір күрделі ән сияқты көрінді. Бір қарапайым адам түсіне бермейтін шығар деген бір қорқыныш болды. Бірақ сөзін Қалқаман Сарин жазды. Менің ойымша Қалқаман аға сөзін сондай әдемі ғып жазып берді, кез келген жүрекке жетет деп ойлаймын да. Және мен де енді тұрыстым,
өзімнен өткізуге тұрыстым. Ол жағдай менің өмірмен негізі қатысы жоқ, көп сөйледі. Осындай өзің өміріңнен ба деген сияқты сұрақтар қояды. Мен жайғана орындаушым, сол себепті мен өзім сезініп, жеткізуге тұрыстым. Және менің ойымша, көптеген адамдардың тілектеріне қарағанда жүрекке жетті деп ойлаймын. Не себепті бұл әннен кейін бір хит шықпай қойды? Біраз уақыт ізденісте болдым, шыны керек. Әндер ұсынды композиторлар, бірақ өзім көңілім толмады ма, жоқ әлде мүмкін менде соншалықты көңіл күй болмаған шығар, жаңа ән жазатын, жаңа ән орындайтын. Әйтеуір біраз уақыт әнсіз жүрдім, ізденіс үстінде жүрдім. Қазір Аллаға шүкір бірталай ән жазылып жатыр. Дуэт, бір екі дуэт жазылды. Енді жаңалықтардың бәрі енді алда деп ойлаймын. Жақсы, онда қызықты әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, кезекті әріптестеріміз дайындаған бейне сюжетке берейік, одан әрі қарай жалғастыратын боламыз. Экраннан алыстамаңыздар. Ас болсын айдарының бүгінгі мәзірінде турама салынған бұрыш. Ол үшін бізге 400 грамм туралған ет, 8-10 дана бұрыш, 2-3 ас қасық күріш, 2 дана қызанақ, 2 дана пияз, 1 сәбіз, 2 сарымсақ, 1 ас қасық кетчуп, ақжелкен, күнбағыс майы, 1 шымшым қант, тұз және бұрыш қажет болады. Сондай ақ тұздыққа 200 грамм қаймақ, 2-3 ас қасық кетчуп, 500-700 миллилитр су керек болады. Ендеше бастайық. Бұрышты мұқият жуып алып, ішіндегі дәндерінен тазалап аламыз. Енді дайын бұрыштарды шамалы майға қуырып аламыз. Егер сізге қуырғаны ұнамаса, онда жай ғана бірден суға пісірсеңіз болады. Енді күріш дайындауға кірісейік. Мұқият жуып алып, табаға салып, үстінен су құямыз. Күрішті 15 минут шамасында пісіреміз. Сәбізді тазалап, үткіштен өткіземіз. Пиязды да тураймыз. Табаға май құйып, қыздырамыз. Пияз қуырыла бастағанда үстіне тұз және бұрыш қосамыз. Енді қасына сәбіз салып, 5 минуттай отта ұстаймыз. Кезек қызанаққа келді. Олардың да қабығын тазалаймыз. Естеріңізде болсын, қызанақтың қабығы тез әрі оңай алыну үшін оны 2 минут ыстық суда ұстасаңыз жеткілікті. Енді 4 бұрыштап тураймыз. Сарымсақты пышақпен үстінен басып, еземіз. Ақжелкенді де дәл осылай турау қажет. Ыдысқа туралған ет салып, үстіне дайын болған тағамдарымызды қосамыз. Ең бірінші пияз бен сәбіз, одан кейін күріш, қызанақ, сарымсақ, шамалы кетчуп, тұз, бір шымшым қант, бұрыш және ақжелкен қосамыз. Барлығы дайын болғаннан кейін бұрыштың ішіне саламыз. Ендігі кезекте тұздық дайындаймыз. Яғни бұл тұздықта бұрыштарды пісіреміз. Табаға қаймақ пен кетчуп салып, сумен араластырамыз. Сондай-ақ тұз, қант және бұрыш саламыз. Енді бұрыштарды осы тұздыққа салып, 1 сағаттай пісіру қажет. Дайын болғаннан кейін қақпақты жауып, отты сөндіріп, 10 минутқа қалдырамыз. Мінекей бұрыш дайын болды. Оған қаймақ салсаңыз да болады. Астарыңыз дәмді болсын. Қымбат көрермендер, естеріңізді сала кетейін, бұл жаңа күн бағдарламасы. Бүгінгі студиямыздың қонағы Әлия Әбілқайыр. Әлия, әңгімеміз одан әрі қарай жалғастырайық. Негізі, мысалы, мектепте, университетте оқып жүрген кезде, бірінші білім аламыз, содан кейін мұғалімдердің алдында емтихан тапсырамыз. Өнер адамдары сондай, ән жазады, клип түсіреді, бейнебаян түсіреді. Сөйтіп жылына бір рет жеке өздерінің концерттерін береді. Сенің емтихан тапсыратын уақытың жеткен секілді. Осы сұрақтан негізі мен қорқамын. Себебі маған Атырау, Ақтөбе өңірінен Қызылорда хабарласады. Жеке кешіңіз қашан болады, біз сіздің әндеріңізді күтудеміз, неліктен көп көрінбейсіз деген сияқты. Енді мен бұл жерде менің продюсерімнің жоқтығы шығар біріншіден. Осы уақытқа дейін менен кейін шыққан талай әнші шыны керек концертін беріп, Қазақстанды аралап, гастрольді атып кетті. Менде бірінші себеп продюсер жоқ.
Екіншіден, мен өзім игере алмайтын сияқты, әлі ертелеу сияқты болып көріне береді. Енді білмеймін, бір батылдық жетпей жүрген шығар. Өнер жолында жүргенге неше жыл болды? Өнер жолында алғашқы бейнебаяным мен 16 жасымнан, сонда 8 жыл. Әрине, барлығымыз жақсы білеміз, сенің әндерің лирикалық жанрда жазылған. Десе де, ән жинағыңда көңіл күй көтеретін әндер болады ма? Репертуарымда қазір де бар. Сүйем деген жаңа бір ән жаздым восток жанрында. Әлі де бірақ жетіспейді, сіз айтпақшы, менде лирика басымырақ. Бірақ енді мен ойлайым, залда отыратын 50% қыздың сезімін мен сол лирика арқылы да жеткізем деп. Енді көреміз. Көптеген өнер адам болғаннан кейін көптеген қауесеттер жүреді. Ал сіз жайлы естіген әңгімем ол дәулетті отбасынан шыққан, әкешесі көмектеседі, ерке қыз. Бұл рас па негізі? Өйткені сізге қарасам, қарапайым қыз секілді сіз. Атынан бірақ қарапайым кісілер. Расымен де біздің тәрбиеде қарапайым. Көбісі мен Алматыда туылдым, Алматыда өстім дегеніме сенбейді кейде. Сен Шымкенттің қызысың ғой деп. Енді бізде отбасыда қазақылық тәрбие жағы кішкене, әкем оңтүстіктен, анам да оңтүстіктен болғандықтан кішкене қаттылау. Бірақ мен әке-шешем менің өнеріме жаңағыдай бар ғой, енді бізде көп әншілер өте көп қаражат бөледі, мысалы, қолдау көрсетеді. Таза творчествоңа деп 300 мың, 400 мың доллар бөліп бастамаға құят, мысалы, біреулердің бай әкелері. Менде олай емес, мен әр ән жазғанда әкешімен ақылдасам, олардың маған деген жаңағы несі сондай. Қолдауы ән таңдасады, ақылын айтады. Мынауың дұрыс емес деп. Бір жұдырықтай жұмыс істейсіңдер ғой. Әлия, жаңадан бері қарап отырмын, не өзгертесем шаш үлгіңді өзгертесің, яғни ұзын қолан шашыңды қиып тастапсың. Не үшін? Қатты жұқарып кетті, бір өзгеріс, оның үстіне өзгеріс қаладым өзім. Бір жеңілдеткім келді басымды. Ауыр болып жүрген сияқты болды да, сонымен шешім қабылдап, осылай бірден... Десе де қатты өзгерісіңіз келмеді ғой? Иә. Боя... Бұдан қысқа, не болмаса, басқа түске бояу деген кішкене жоқ. Мен үшін тән емес сияқты ол нәрсе. Адам баласы күні бойы сергек жүру үшін, көңіл күйі жоғары болу үшін не істеу керек? Дұрыс демалу керек пе? Ән айту керек пе таңаттай? Дұрыс тағамдану керек пе? Сіздің ойыңызша? Санасын ауыр нәрсемен, жаман нәрсемен уламау керек. Тұрған бойда, мысалы, мен өзім көңілді күймен тұрам. Тамақтанып алам, әндетіп жүрем, енді білмеймін. Бірақ бір айтарым көрерменге ақылым. Егер мен шаршап тұрмын, мен ауырып тұрмын деп жатса, адамның денесі ауырлап, ол жата береді. Сол себепті барлық күш-жігерін жинап, бір сілкініп алып, есті жиып, өмірдің қызықты нәрселерін, өмірдің әдемі табиғат болсын. Әр нәрсені бір көзге көріп, көзбен көңіл күйін өзгерту әр адамның өзінің қолында деп ойлаймын. Жақсы, онда жаңа күн бағдарламасын көріп отырған, экранның алдында отырған көрермендеріміздің көңілін жақсылап тұрып бір көтеріп жіберсеңіз жақсы болар еді. Тілегіңіз таңғы. Құрметті біздің көрермендер, ешқашан мұңаймаңыздар, жадырап, күліп жүріңіздер. Жақсы күндер әлі алда деп сенейік және үміт етейік. Содан бізді жалпы қазақ елін тек қана той, қуаныш, жақсы ғана жаңалықтар күтеді деп ойлаймын өзім. Сол үшін сәттілік. Әлия, студиямызға келген үшін үлкен рахмет. Экраннан алыстамаңыздар, біз қазір Тәуекел екеуміз сіздерге қызықты ақпараттарды айтып береміз. Бүгін 8-ші қазан, сәрсенбі. Македония Республикасының ұлттық мерекесі тәуелсіздік күні. Осыдан 78 жыл бұрын дәл осы күні жазушы Шабдарбай Қаджанұлы дүниеге келді. Ал 166 жыл бұрын француз композиторы, интернационал гимн музыкасының авторы Пьер де Гейтер дүниеге келді. 1892 жылы 8-ші қазанда орыс ақыны Цветаева Марина Ивановна дүниеге келді. Диана, кейде өз көзімізбен көріп жүрсек те, күнде естіп жүрсек те,
байқамайтын, ескермейтін өмірдің саңғилы қызықтар болады. Я, ондайға үнемі болмаса да, кейсеттерді де назар аударып қоюға татитын директерде кездесіп жатады. Мәселен, күнделікті тұрмыста пайдаланып жүрген қайшыны Леонардо да Винчи ойлап тапқан екен. Ал телефонды ойлап тапқан Александр Белл шешесімен әйеліне ешқашан телефон шалып көрмепті. Үйткені олар керең болған екен. Мона Лизаның сұлуғы соншалық оның ернін дәл көрсету үшін Леонардо да Винчи 10 жыл уақыт жұмсаған деседі. Жер шарында тауықтардың саны адамнан көп екен. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Деген сөйлемінде ағылшын тілінің 26 әріпі толық қолданылған. Егер барлық қытайлықтар қатарға тұрып, алдыңнан өтсе, бұл қатар сенің бір ғасырлық ғұмырыңда да таусылмайды екен деп екел. Я, біз біле вермейтін немесе көбіне ескере вермейтін қызықтар бұдан да көп қой, Дианы. Әр бағдарламамызда осы сынды қызықтарды көрермендерімізге ұсынып отыратын боламыз. Ал қазір кезекті әріптестерімізге берсек, арнамыздан алыстамаңыздар, кешікпей қайта қауышатын боламыз. Жанна Кун на канале Хабар продолжается. Доброе утро, дорогие телезрители. С вами вновь очаровательная Светлана Коковинец. И обаятельный Нурлан Абдуллин. Чтобы сохранить здоровье, необходимо выработать у себя прочную привычку к здоровому образу жизни. Как это сделать, мы вам с удовольствием расскажем. Во-первых, необходимо регулярно посещать врачей для профилактики. Ну а следующая хорошая привычка является неизменная улыбка. Доказано, что улыбка приводит к неконтролируемой подсознательной выработке эндорфинов, так называемых гормонов счастья. Ну и в-третьих, нужно заниматься спортом. Тот, кто регулярно дважды в неделю бегает трусой, катается на велосипеде или плавает, устраивает настоящий кислородный душ для сердца и сосудов. Легким легче дышится, сердце становится более активным, кровь начинает циркулировать активнее. Ну а это благоприятно сказывается и на вашем внешнем виде. Мышцы становятся более упругими, обретают силу. Кроме того, физические движения хорошо помогают в борьбе со стрессами. Но другие полезные секреты, как сохранить здоровье, смотрите в рубрике «Домашний доктор». Дельфины. Интеллект этих млекопитающих настолько высок, что их часто называют «людьми моря». О дельфинах снято немало фильмов с участием именитых актеров мирового масштаба. Кстати, между этими удивительными существами и здоровым человеком существует прямая связь. О ней поговорим. Похоже, Виктор сегодня особенный. Полностью согласен. Дельфинотерапия – уникальный метод усиления защитных сил организма. Целебный эффект достигается за счет ультразвуковых волн, излучаемых этими млекопитающими, двигательной активности и пребывания в морской воде. Ну и, конечно же, мощного психологического эффекта. Дельфин побуждает человека, находящегося с ним в бассейне, к общению, совместному плаванию, играм, невербальному обмену информацией. И в результате мы получаем настолько эффективное и позитивное воздействие, которого не могут дать самые современные лекарства. Ультразвук производит массаж на клеточном уровне. Благодаря этому полезные активные вещества лучше и быстрее проникают в клетки. А еще доказано, что ультразвуковые сигналы дельфина способны действовать как анальгетик, снимая боль. Не менее эффективно и психологическое воздействие дельфина на пациента. Эти млекопитающие исключительно коммуникабельны, они любознательны и добры. Пациент в бассейне не чувствует опасности. Более того, общение с дельфином дает чувство защищенности. Большую роль играет интерес к умному и сильному созданию, восхищение им. Совместное выполнение упражнений показывает, что дельфин может быть чутким партнером, оказывает помощь и поддержку. Все это вместе разрушает барьеры психики и неверные психологические установки. Дельфинотерапия для каждого пациента индивидуальна. Программу курса разрабатывают терапевты и психологи. И, кстати, вовсе не обязательно страдать каким-либо недугом, чтобы ощутить всю прелесть дельфинотерапии. После данной процедуры даже самый здоровый человек начинает чувствовать себя еще лучше. Нурлан, ты знаешь, что среди девочек сейчас популярны куклы ручной работы, так называемые куклы Тильды. А, да, припоминаю, мой друг недавно покупал такой подарок своей дочери.
Эту куклу создала молодая девушка Тони Финангер из Норвегии. Тогда она и представить не могла, что эта кукла объединит рукодельниц со всего мира в целое общество под названием «Тильда». Девушка торговала хендмейд товарами в обычном маленьком магазинчике. Именно там и родилась идея создать куклу «Тильду». Бренд стал настолько популярен, что сейчас под маркой «Тильда» по всему миру работает множество мастеров, делающих куклу в похожей технике. Кроме того, компания, изначально выпускавшая лишь игрушки для девочек, сейчас изготавливает множество разных других. Тони Финангер крупно повезло. Ей посчастливилось заниматься любимым делом, приносящим неплохой доход. Мне кажется, это мечта каждого человека. Согласна, Нурлан. И об одном из тех, кто также любит свое дело, расскажут наши корреспонденты рубрики «Любимое дело». Большинство из нас считает, что любимое дело отечественных знаменитостей – это их работа. Но такое сходство бывает не всегда. К примеру, телеведущий одного из казахстанских телеканалов Шолпан Елюсизовой ближе дубляж, чем ее основная деятельность. Я дублирую фильмы, документальные, художественные, сериалы. Но, опять, здесь я тоже, ну, я такой капризный, наверное, актер дубляжа, потому что, допустим, я не хожу на Турцию. То есть, если сериалы, то вот мы озвучивали французский сериал, корейский, мне нравится сериал. Я люблю корейскую кухню, мне нравится, как они там постоянно едят вот это все. Это мне очень близко, я их очень хорошо понимаю. Художественные фильмы. И, конечно, самое вкусное – это документалки. Шолпан Елюсизова признается, в отличие от эфира новостей, в студии дубляжа она может поэкспериментировать со своим голосом. Моя прямая, получается, работа, там такая специфика, что там сильно не поинтонируешь, да, то есть новости. Ты примерно на одинаковом уровне, то есть у тебя вот, если мы будем сравнивать звуковую дорожку с пульсом, то я там примерно такой умирающий, примерно в коме человек. В то время как на дубляже, особенно если это касается художественных фильмов, то там нормальная такая кардиограмма, все ты там можешь позволить себе эмоции, смех и прочее. Для кого-то может стать неожиданностью, но наша сегодняшняя героиня отдает предпочтение своему собственному голосу, чем внешности. Мне нравится свой голос больше, чем моя внешность. Мне не стыдно потом смотреть фильмы, озвученные мной. А пересматривать, допустим, в интернете наши выпуски мне не всегда нравится. Я обычно недовольна своей внешностью. А фильмы я с удовольствием сижу, скажу, ой, какая молодец, вот ж как сказала-то. Вот, в этом смысле, конечно, я, наверное, больше ушами люблю. Благодаря этому Шолпан Елюсизова реализует свои творческие потребности. При этом у телеведущей есть еще одно хобби. Все режиссеры дубляжа вам докажут, что когда я сижу на дубляже, я беру с собой вязание. Да, я всегда беру с собой вязание, даже к себе на новости, когда у нас еще выпуск только готовится. Какие-то материалы мы ждем, иногда бывает прям буквально там за минуту до эфира они приходят. Когда есть такие окошки, я сажусь и вяжу. Так что у меня уже семья, друзья, они уже обвязаны моими шарфиками, шапочками. Это помогает мне немножко расслабиться. И мне просто нравится создавать что-то своими руками. Найдите и вы свое хобби, дорогие телезрители. И, быть может, ваша жизнь станет еще ярче и интереснее. Нуржан Джумашев, Михаил Волобуев, Жанакун. Удивительно, но ученые доказали, что регулярное пробуждение в одно и то же время способствует хорошему настроению и сохранению бодрости в течение всего дня. Так же, как и умывание прохладной водой. Для лучшей работы пищеварения каждое утро необходимо выпивать стакан воды, разбавленный лимонным соком. И выпивать его нужно натощак. И только после этого необходимо плотно завтракать. По словам специалистов, овсянка по утрам избавит вас от депрессии и хандры. Помощником в этом будет и ароматерапия. В холодные дни ароматические ванны вас не только взбодрят, но и согреют. Ну и, конечно же, из эфирных масел. Эксперты рекомендуют розмарин, японскую мяту, лаванду и кориц. К тому же эти масла благоприятно воздействуют и на кожу. Но другие не менее полезные советы мы узнаем из рубрики «Утренние советы».
Ноутбук сегодня неотъемлемая часть современного делового человека. И поэтому надежного помощника и верного компаньона в лице персонального компьютера нужно выбирать тщательным образом, чтобы в дальнейшем избежать разочарования. При покупке ноутбука нужно обратить внимание, для чего покупается ноутбук. То есть можно купить для разных нужд. То есть для работы, для игр, для развлечений, для дома, для интернета, для общения, допустим, в соцсетях и скайпе. И уже исходя из каждой потребности, нужно подбирать нужную модельку. То есть первым делом нужно определиться, для каких задач вам нужен ноутбук. Для игр, допустим, и работы, возможно, более мощные. Для соцсетей, скайпа послабее. То есть у нас вот нужно разграничить вот эти модели ноутбуков. Особого внимания заслуживает и компьютерная мышка. К ноутбуку можно подобрать мышку проводную, беспроводную, то есть тоже на усмотрение клиента. То есть есть клиенты, которые не любят мышки вообще, то есть они пользуются тачпадом. Можно выбрать беспроводную мышку, в чем удобство, провод не мешается и провод не порвется. У мышек беспроводных есть батарейка, и она садится. То есть ее нужно менять периодически. Выбирайте ноутбук с таким размером экрана, который будет удобен вам. Если очень часто вы работаете над ноутбуком и работаете в основном в одном месте, то есть на работе или дома, тогда лучше взять большой экран. То есть на нем удобно, и, допустим, и фильмы смотреть, и работать. Для тех, кто часто бывает в разъездах, рекомендуем выбирать такие модели, которые не занимают много места. Это в основном для мобильных людей, которым часто нужно передвигаться где-то по городу, то домой, то в офис, то, может быть, на выезд куда-то. И им этот ноутбук просто легче. То есть, и в основном у таких ноутбуков на дольше хватает заряда батареи. Большинство людей при покупке мало обращают внимание на клавиатуру. А ведь именно от нее вам нужно. Многом зависит производительность труда. В маленьких моделях ноутбуков, это в основном до диагонали 15,6 дюймов, там цифры не идут, то есть это просто клавиатура с буквами. Цифры используются только в верхней строчке. Там очень неудобно, скажем, работать с цифрами. То есть если вы бухгалтер, то лучше, конечно, взять большой ноутбук, где есть отдельный цифровой блок. И последний наш совет. Внимательно смотрите на наклейки. На каждом ноутбуке есть наклейка Core i3, Core i5, Core i7. Есть, где просто написано Intel Inside или Intel Pentium. Это все зависит, эта наклейка указывает, какой процессор установлен в данном ноутбуке. Если процессор, допустим, i7 и i5, это мощные модельки. Если Celeron, либо Pentium, то это уже послабее модельки бюджетного класса. То есть нужно обращать внимание, можно просто спросить у консультанта, чем отличается. Назирке Садыкова, Эльнур Касиман, Евгения Гришанина, Жанна Кун. Доброе утро, дорогие телезрители. Это программа «Жанна Кун». На календаре, напомню, 8 октября, среда. Ты наверняка слышала имя казахстанской исполнительницы Мархаба Сабиева. Конечно, Нурлан. Она призер международного конкурса «Славянский базар» в Витебске и сейчас учится на отделении эстрадного вокала в Академии искусств имени Жургена. Но наверняка тебе неизвестно о том, что на этом конкурсе случилось еще одно важное событие для певицы. Она познакомилась со скрипачом Александром Рыбаком, который предложил Мархабе сотрудничество с ним. И вполне скоро мы, возможно, увидим совместный проект нашей певицы с победителем Евровидения 2009. Это действительно новость, Нурлан. Что еще нового интересного произошло в мире шоу-бизнеса, мы узнаем из нашей следующей рубрики «Звезды шоу-бизнеса». Виктория Бекхэм стала послом доброй воли Организации Объединенных Наций по борьбе со СПИДом. Сообщается, что модельер будет помогать в работе, направленной на устранение передачи ВИЧ-инфекции новорожденным и обеспечивать инфицированных женщин необходимыми лекарствами и уходом. Напомним, что муж Виктории, футболист Дэвид Бекхэм с 2005 года, является послом доброй воли детского фонда ООН «ЮНИСЕФ». Семья Бекхэм уже несколько лет оказывает поддержку фонду Элтона Джона по борьбе со СПИДом. Однако поворотным моментом стал визит Виктории в феврале в город Кейптаун. «Поездка в Южную Африку стала поворотным моментом для меня. Я не знаю, почему только к 40 годам я поняла, что на мне, как на женщине и матери, лежит определенная ответственность. Я собираюсь использовать свой голос, к которому прислушиваются люди», – заявила она в штаб-квартире организации в Нью-Йорке. Бекхэм уже объявила, что выставила на благотворительный аукцион около 600 своих нарядов с целью собрать деньги на ВИЧ-инфицированных матерей в африканских странах. По ее словам, удалось собрать несколько сотен тысяч фунтов стерлингов. Однако окончательная сумма еще не подсчитана.
Вин Дизеля не узнать в новом образе. Актер известен тем, что его герои, как правило, накачанный мачо с гладко выбритой головой. А в своем новом фильме актер предстает в совсем другом образе. В приключенческом фильме «Последний охотник на ведьм» мы увидим актера с милым иракезом и длинной бородой. В фильме 47-летний Вин Дизель играет охотника за ведьмами Колдура, который объединяет свои силы с молодой колдуньей, чтобы помешать свершиться шабашу ведьм, который может привести к гибели человечества. Some more aliens. 26-летняя барбадосская певица Риана получила предложение поучаствовать в новом фильме о суперагенте Джеймсе Бонде. Продюсеры картины приглашают артистку сыграть саму себя в новой части приключенческой серии, которая будет называться «Бонд 24». Премьера новинки запланирована на октябрь 2015 года. Как сообщают западные журналисты, звезда была очень взволнована, и эта новость ее порадовала. Оказалось, что Риана очень любит экранизированные истории об агенте 007. Поэтому предложение стать героиней одного из фильмов о нем повергло ее в восторг. Уже стало известно, что потенциальный партнер поп-звезды по съемочной площадке, голливудский актер Дэниел Крейг, одобрил участие певицы в картине. Таңымыз арайлы, күніміз шуақты болсын, ағайын. Хабар арнасындағы жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Спорт денсаулық кепілі, сондықтан әлемде қаншама адам спортпен шұғылданып, бар ғұмырын соған арнайды. Әлемде ең көп тараған ерекше ықыласқа ие спорт түрі футбол екені әрине барлығымызға анық. Ал біз білмейтін спорт түрлері қаншама? Адам баласын қиял шексіз дегенді жиі айтамыз. Я, расында да, әр күн сайын таңданыс тудыратын жаңа нәрселерге куә болып жатамыз. Адамдар жаңалыққа, ерекше бірдеңе ойлап табуға құмар болып келеді. Және де бірақ мәрте берілетін өмірді қызықты өткізу үшін түрлі қадамдарға бару керек. Үшқыр қиялды жандар түрлі қызықты спорт түрлерін ойлап тауып жатады. Мәселен, бөрене лақтыру деген спорттық ойын бар екен. Бұл әлемде кең тараған шотландиялық спорт түрі. Спортшылар ойының негізгі шарты бойынша бөренені алысқа лақтырудан сайысқа түседі. Кім алысқа лақтырса, сол жеңімпаз атанады екен. Соқыр футбол дегенде ойын түрі бар екен. Оны ойлап тапқан кемтар адам емес. Керісінше мүгедек адамдардың арасында аз ойналады. Ойын шарты бойынша қатысушылар алдын ала арнайы дайындалған көзілдірік тағып, жанарларын жасырады. Түк көрместей болған соң соқыр футбол ойнауға кіріседі. Соқыр футболдан алғашқы әлем чемпионаты 1986 жылы Испанияда өтті. Бұл спорт түрі 2004 жылы паралимпиадалық ойындардың бағдарламасына еніпті. Осындай ойындардан жеңімпаз атанып, көпті қызықтырғандар қашанда спорт саңлақтары атанады. Еліміздің спорт саңлақтары жайындағы айдарымызға кезек берейік. Бүгінгі айдарымыздың кейіпкері нәзік жанды боксшы қызымыз Назым Қызайбай. Назым олимпиадалық резервтегі республикалық мамандандырылған мектеп-интернат колледжі мемлекеттік мекемесі арнайы спорт мектебінің түлегі. Әлем чемпионатының қола жүлдегері, Қазақстан республикасының чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Назымның жасы 21-де. Кішкентайынан спортқа жанықұмар болған Назым мектепте жүргенде-ақ сыныптас балалармен футбол, баскетбол ойнағанды ұнатқан. Сол кезде-ақ алдына мақсат қоя білген Назымды бала кезіндегі асқақ арманы спорт мектебіне жетелеген. Осылайша жастайынан көзге түсіп, небір жеңістерді бағындырды. Назымның еңбекқор, ержүрек қыз екенін жаттықтырушысы да мақтана айтады. Біздің Назым енді ішінде ашық. Ол ешкімге жамандық ойламайды. Көмектеседі бәріне. Жәрдем бергенде, ол мен анау, мен мында жеттік деген ондай жоқ. Мендік деген жоқ. Сосын бір тағы жақсы қасиеті, өзіне кіші дәнеденділер бар ғой, балалар. Соларға өнеге айтып, бақылап, білетін айтады. Қазақ қыздары арасындағы былғары қолғап тиістірген Назымдай жас қыздарымыз баршылық. Осы жерде айта кетсек, боксты жаны қалап, өзінің сүйіктісіне айналдырып жүрген жұлдыздарымыз да бар. Ол өздеріңізге белгілі Мақпал Исабекова. Сондай-ақ атақты Голливуд жұлдызы Дженнифер Лопес фильмге түсер алдында крав мага дейтін спорт түрін үйреніп, содан кейін аталмыш спортты тастап кете алмағандықтан әрі қарай айналыса бастаған. Ал Назым неге бұл спорт түрін таңдады? Спорттың әр түрі қызық деп ойлаймын. Әркім өзінің бір спортқа деген ынтасы болса, сонымен айналысқан дұрыс деп ойлаймын. Спорт өйткені денсаулыққа да жақсы. Еңбек спортқа келгеннен кейін ерінбей еңбек ету керек. Чем көбірек еңбек етсең, сол еңбегіңнің нәтижесі деп ойлаймын.
ерінбей еңбек еткен адам ғана алдына қойған мақсатына жететін анық. Өзінің еңбек қорлығымен алғырлығының арқасында бірнеше жарыстарға қатысып, жеңіске жеткен қызымыз ең алғаш жеткен жеңісін бұлай есіне алады. Ең алғашқы жарысым сол чемпионат Қазақстанда болды. Сол жақта үш бой өткізіп, үшеуін ұттым. Әрине, ең бірінші жарысым болған кейін өте уайымдап, бірақ шыққанда жақсы істеп, одан кейін уже ұтқаннан кейін одан ары қызығып боксқа. Әлбетте, істеген ісінен үлкен нәтиже шығару әрбір спортшы үшін мақтаныш. Жеңістен жеңіске талпынған біздің сөпсүйкімді Назым қызымыздың алға қойған мақсаттары да жоқ емес. Алда уақытта осы жақында әлем чемпионаты болды, үлкендер арасында соған дайындалып отырмын. Сол әлем чемпионатында жақсы жүлдеге иелену, әрине бірінші орынға тырысамыз. Сол арман бірінші орын алу. Ал ең басты арманым бұл олимпиада чемпионы болу. Талай жеңістерді бағындырып келген Назым Қызайбайдың болашақта чемпион болсам деген арманы орындалып, қазақ елінің көк туын желбіретіп жүрген ағаларының жолын беріп, жеңіс тұғырынан көрінуіне тілектеспіз. Бақыт Есболова, Михаил Волобоев, Жаңа Күн. Тиана, селфи жасап, бүгін күннен есел қалдырып жатсың ба? Иә, ұялы телефон деген жақсы болды ғой. Бәрі кішкентай құрылғыға енген. Байланыс, камера, хат жазу, ғаламтор. Керемет емес пе? Оның рас, бұрынғыдай өзімізден бірге фотоаппарат алып жүрмейміз. Фотоаппаратты ойлап тапқан француз өнертапқышы Джозеф Нисефер Ньопс болашақта осы ұялы телефондардың пайда болатынын білген бе екен? Кім білет, бірақ ол түсірген жайылған дастархан әлемдегі алғашқы фотосурет болып тарихқа енді. Ал фото үлдір адамзатқа бір ғасырдай қызмет етті. Сандық құрылғылар үлдірлі фотоаппараттардың орнын басқандықтан қазіргі таңда оларды дүкен сөрелерінен табалмайсыз. Я, фото үлдірді жады құрылғылары ауыстырғанымен, фото түсіру өнерінде оның алатын орны ерекше. Жоғарыда айтылған дүниенің көмегімен адамзат бір ғасырға жуық фото түсіру өнерімен айналысты. Үлдірлі фотоаппаратты ойлап тапқан өнертапқыштың есімі Джордж Итсман. Джордж аталған фотоқұрылғыға патентті 1883 жылы алса, 1888 жылы толыққанды Кодак маркалы фотоаппаратты халық назарына ұсынды. Төрт бұрышты құрылғыны сатып алу үшін қарапайым халық $25 төлеген екен. Осылайша кадрдағы кереметтерді халық өз көзімен көре алады. Бүгін кадрдағы керемет айдарында әлемдегі ең үздік фотографтар жайлы айтпақпыз. Шеберлікпен түсірілген сурет, орынды композиция, қамтылған уақыт барлығы адамға ерекше әсер беретін анық. Сурет түсіру дарындылықты қажет етеді. Өз уақытында әйгілі боламын деп, үш ұйықтаса да түсіне кірмеген Вивиан Майер жай ғана бала күтуші еді. Өз уақытында фотоаппаратпен түсіруді жақсы көрген ол, ешқашан ешкімге жұмысын көрсетпейтін. Оның бағалы фотосуреттері Вивиан қайтыс болған соң Джон Умолуфу атты тарихшының қолына түскен болатын. Суреттерінің құндылығын түсінген Джон Умолуфу бар өмірін осы суреттерді жария етумен өткізген. Бір керемет фотограф Лейла Кузнецова. Оның «Сығандар» атты топтамасы көптеген сайыстарда бірінші орын алған. Бұл суреттер сыған жұртының өзге де қырларын сипаттаған болатын. Лейлаға Ресейдің екінші үздік фотограф атануға тек бір дауыс қана жетіспеген. Сондай-ақ француз классигі түрлі жанрда жұмыс істей білген Роберт Дуаноның суреттер топтамасымен таныс болыңыздар. Роберт Париж көшелерінде жүріп, түрлі тоғысқан тағдырларды түсіргенді ұнататын. Табиғи жарық, түрлі ракурс, шынайы бейнелер. Оның әрбір жұмысы құнды дүние. Бүгінге осы фото жинағыңыздағы суреттер қатарында өміріңіздің бақытты сәттері көп болғай. Әдетте өсімдіктер күн сәулесінен, сонымен қатар тамыр арқылы топырақтан нәр алып өседі. Сұлулық жайында әңгіме бола қалса, еріксіз
көз алдыңа әдемі гүлдер елестей. Десекте жер бетінде ең құпиялы және ең жұмбақ өсімдіктер жыртқыш гүлдерде болады екен. Я, шыбын шіркей құрт құмырсқаларды аулап, соларды қорек ететін таңға жайып, өсімдіктерді табиғат ананың тағда бір таңдай қақтырар құдіретті екенін мойындамасқа шара бар ма? Жыртқыш гүлдер әдетте солтүстік және оңтүстік Америкада, Азияда, Африка мен Австралияда жиі кездеседі. Алайда таңсық әрі ерекше өсімдіктерді сүйетін көпшіліктің бағына орай қазіргі таңда мұндай сүйкімді жыртқыштарды қарапайым пәтерде де өсіруге мүмкіндік туып отыр. Барлық жыртқыш гүлдерді өз олжаларына ұстау жолдарына қарай үш үлкен топқа бөліп қарастыруға болады. Бірінші тұзақ өсімдіктер, екіншісі жабысқақ өсімдіктер, үшіншісі құмыра өсімдіктер. Мәселен, шыбыншы Венерина. Бұл өсімдіктің атауы өсімдіктер мен махаббаттың патшайымы Венераның құрметіне берілген. Ағылшынша атауы Venus Flytrap. Олар табиғатта өрмекші, құрт құмырсқа және ұлулармен қоректенеді. Негізінде бұл өсімдіктер Ақштың Атлантикалық жағалауында ылғалды климатта өседі. Сондай-ақ бөлме өсімдігі ретінде де өсіруге әбден болады. Шалшықта, батпақта, құмдақта, тауда, кез келген жер қыртысында өсуге бейім келеді. Шықшылдақ, көп жылдық өсімдіктер қатарына жатады және көктемде гүлдейді. Негізгі қорегі құрт құмырсқалар екен. Аңдар мен жануарлар сияқты гүлдің де жыртқыш түрлер болады екен. Дегенмен гүлденген әлем айдары сұлулықтың символы туралы айтып бермек. Гүлденген әлем айдары бүгін Рамиля есімді сұлу да шебер қыздың көмегі арқылы сіздерге керемет гүл шоғырының жасалу әдісін ұсынады. Қайырлы таң, менің есімім Рамиля. Бүгін мен сіздерге раушан гүлден жинақ жасағанын көрсетемін. Ау бастайық. Біріншіден біз раушан бұтағын аламыз. Және де оған сәндеу үшін көк шөптерді қосамыз. Кейіпкеріміздің қолдарына мұқият қарап алыңыздар. Бастысы – ұқыптылық. Ары қарай осылай жалғастыра береміз. Келесі бұтағын алып қосамыз. Жинағымыз бітіп қалып деп айтсақ та болады. Келесі гипсофил деген зелін қосылады. Мен ол гипсофил. Көк шөптерді жинадық, ал келесі қадамымыз әдемі қағазды ыңғайымен кесіп, гүлді орау. Букет дайын. Күндеріңіз сәтті болсын. Тәуекел, әлемдегі ең алғашқы көлік қашан жасалған білесің бе? Жігіт болған соң жылқы атаулы мен темір тұлпарын барлығына қызғамыз ғой. Сондықтан тізгінін ұстаған темір тұлпарының тарихын білген дұрыс деп ойлаймын. Алғашқы көлік 1769 жылы Парижде жасалған. Дұрыс айтасың, оны Николас Джозеф Кагнат есімді механик құрастырып шығарған. Оған Францияның соғыс министрі Этьен Франсуа артиллериялық жабдықтарды алып жүретін техника ойлап табуды тапсырған болатын. Осы тапсырма бойынша Кагнат пен екінші әскери механик Брезин бумен жүретін алғашқы автокөлікті құрастырып шығарды.
көліктің жылдамдығы сағатына 4 шақырым болады. Сондай ол 5 тонна жүкті тасымалдай алатын еді. Алайда көліктің ең қиын жері тежегішінің нашарлығынан бірнеше апат орын алады. Нәтижесінде 1771 жылы көлікті жасау ісі тоқтатылады. Әйтсе де Кагнаттың бумен жүретін көлігі әлемдегі ең алғашқы көлік ретінде тарихта қалды. Ал 1885 жылы Карл Бенц құрастырған 3 доңғалақты 2 орындық автокөлік бензин двигателімен жүретін алғашқы көлік болып саналады. Көліктің жүру жылдамдығы сағатына 15-16 шақырым еді. Ал сағатына 100 шақырымдық жылдамдықпен жүретін көлік тек 1899 жылы пайда болды. Алғашқы көліктер жайында бар білетінімізді сіздерге айтып болдық. Енді форсаж айдарына кезекті берейік. Құдайберген Бекіштің көлік тізгініне отырғанына 30 жылдай уақыт болған. Трактор комбайннан бастап жеңіл көліктермен қосқанда бүгінге дейін ол 20-дан аса темір тұлпарды ауыстырып үлгерген. Ең бірінші сол тракторға міндім, комбайнға міндім. Өте қызық болды. Комбайнның үсті биік, керемет, мен ойлаймын. Осы әлі де егер де біреулер комбайн я тракторды маған сыйға тартып атса, тойда ән айтып болғаннан кейін мен алып Алматының ішінде айдап жүруге дайынмын. Әншіге трактор сыйлайтын мәрт азамат әлі күнге дейін кездесе қоймаса керек. Дегенмен тыңдармандары комбайн не Land Cruiser сыйламаса да Жигули автокөлігін сыйға тартқан екен. Кереметлігі Жигули болатын. Жигули 1, содан Жигули 2, Жигули 3 деген болды. Москвичке міндік. Енді сол замандарда да мен таңғалам, кегезде қалай жүрдік екен. Тіпті Шымкентке, Жамбылға, гастрольге барып келетін біз. Бұрын киімге қарап қарсалы, бақылға қарап шығарып салатын заман болса, қазір көлікпен шама шарқыңды бағалайтын уақыт келді деп қынжылады әнші. Десе де ел қатарлы өзін жайлы сезіну үшін мына көлікті бір жыл бұрын несиеге алғанын жасырмады. Жақсы көлік мінем деп. Былтыр мынау алдарыңызда тұрған көлікті міндім. Жалпы бұл көлікпенен талай-талай жерлерге саяхат жасап келдім. Мен өзім Тау-Таз, Шатқал, Алматының барлық жеріне барып тұрғанды жақсы көремін, тіпті Алакөлге дейін барып тұрамын. Негізі мен көлікте көп жүремін. Көлік енді менің күнделікті бір жағымнан қазір заман сондай болып кетті ғой. Көлігің болмаса, сотовый телефоның болмаса, бір жапан далада жалғыз қалғандай боласың. Көлікті мейлінше ұқыпты жүргіземін деген әнші ағамызды тәртіп сақшылары тоқтатқан кезде оның танымалдылығы жеңілдік танытып жататын көрінеді. Бір қызығы Құдайберген Бекіш өз көлігінің нөмірін жиі есінен шығарып алып жататын көрінеді. Жылдарыма тағы жылдар қоса жүректі бір мұң мұздатқан өткен күнге тәтті сырлар көші сағынтып жанды сыздатқан. Ендеше темір тұлпарыңыз ешқашан сүріндірмесін. Бір қуаныш пен бір қайғы. Арнамыздан алыстамай жаңа күннің қызықтарын қалт жібермей қарап отырған көрерменге қайырлы таң дейміз. Күз ақындар өлеңге қосқан табиғатының сұлулығымен ерекшеленетін мезгіл. Алайда бұл маусым шаш саулығына онша жақсы әсер етпейді екен. Керісінше шаш жүдеп түсіп, сиректене бастайды. Себебі не? Себебі күлкі мен ойынға толы шырайлы жазда. Демалысқа барғанда ыстық күннің астында бас киімсіз жүрген боларсыз. Қамықпаңыз, емдеудің де түрлі тәсілдері бар. Сән мен сұлулықтың қыр-сырын өзіңнен артық ешкім білмес, Диана. Сондықтан теледидар алдында отырған қыз-келіншектерге тарқатып айтып берсең. Міндетті түрде айтып берейін. Егер шашыңыз ұштанған болса, оны емдеудегі ең оңай шешім ұштанған шаштарды қырқып тастау. Алайда одан кейін шашты қоректендіретін сарысу қолданған жөн. Үй косметикасы жайлы да ұмытпаңыздар. Косметикалық майларды, емдік шөптердің қайнатпаларын қолданыңыз деп мен де қосып қояйын. Жазда шашыңыз құрғаған болар. Сондықтан шаштың құрамындағы су балансын қалпына келтіру үшін арнайы дәрумендерге бай табиғи сусабын таңдағаныңыз жөн болар. Маска, бальзам, сарсулар жайлы не айтасын? Бұл косметикалық құралдар шашты қосымша қоректендіріп күтеді. Аптасына 2 рет таза шашқа маска жасауды әдетке айналдырыңыз. Әр шаш жуғаннан кейін бальзам не кондиционер, ал шаштарына сарсу жағып жүріңіз.
Диананың тамаша кеңесінен кейін келесі айдарымызды тамашалайық. Айдарымыздың бүгінгі санында әлемнің жеті кереметінің бірі саналатын Рио-де-Жанейро қаласында орналасқан Иса пайғамбардың мүсіні болмақ. Сіз білесіз бе? Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласындағы Корковадо тауында орналасқан Иса пайғамбардың мүсінінің өлшемі биіктігі 38 метр, іргетасы 8 метр, салмағы 1145 тонна, қолдардың құлашы 30 метр. 1921 жылы Бразилияның сол кездегі астанасы Рио-де-Жанейро қаласының тәуелсіздік күніне орай Иса пайғамбардың мүсінін қалауға шешім қабылданды. Мүсіннің құрылысы 9 жылға созылды. Алғашқы үлгісін суретші Карлос Ойсвельд қалады. Басында іргетасы шар тәріздес болуы керек еді, бірақ соңында инженер Эйтер да Силва Кошта өзгертті. Сол кезде мұндай сәулет туындысын жасауға мүмкіндік болмағандықтан мүсіннің барлық бөлшектері сондай-ақ қаңқасы да Францияда жасалынды. Ол темір бетон мен талькохлоридтан жасалынған. 12 қазан 1931 жылы мүсіннің салтанатты ашылу рәсімі өтті. 2007 жылы мүсін әлемнің жеті кереметтер қатарына енгізілді. Жалпы ғарышты зерттеу институтының мамандарының айтуы бойынша, жыл сайын бұл мүсінге орта есеппен найзағай 4 рет ұрады екен. Мысалы, 2013 жылдың 90 айы мен 2014 жылдың 16 қаңтар күні қатты дауыл болған кезде мүсіннің оң қолынан найзағай тиіп, үлкен және ортаңғы саусағы сынған екен. Ал сіз білесіз бе? Әлемде ең танымал бұл мүсінді көруге жылына 1,8 миллион туристер келеді екен. Мүсіннің етегіне көтерілген адамдар Рио-де-Жанейро қаласының әсем табиғаты мен қантты бас тауын, әйгілі Копакабана мен Ипанема жағалауларын, сондай-ақ Маракана стадионын тамашалай алады. Жалпы мүсінге машинамен көтерілуге болады екен. Ол үшін Тижука саябағы арқылы өтетін орманмен өту керек. Мінекей бүгінге осы. Айша Науашева, Жаңа күн. Доброе утро, дорогие друзья! И у нас, как гость. Всегда, гость в студии. На этот раз великолепная мама, надежная подруга, журналист, профессионал. О, кем она только не была. И продюсерствует, и... И ведущая. В общем, да, человек и пароход. Гульвира Илахунова. Гульвира Илахунова. В прошлом – журналист и ведущая. Сейчас – продюсер и счастливая мама шестилетнего Айруми. Материнство, по признанию Гульвиры, сделало ее более ответственной к себе и своему здоровью. Потому что смыслом жизни теперь стал сын. Утро, дорогая! Ты проснулась? Ой, слава богу, я вовремя отдала ребенка в школу, подготовительный класс. Поэтому встаю теперь в 7 утра. Ага. И оказывается, поговорка, кто рано встает, тому Бог дает, она на самом деле себя оправдывает. И как поэтому быстро вам вы с легкостью можете собрать своего ребенка в подготовительную школу? Ребенка собираю в сонном виде, то есть он спит и позволяет себя одевать. Сейчас, когда мы говорим, что вы работаете под продюсером, вы в основном сотрудничаете с женскими группами, да? И вот с женскими легче? Группами я работаю непосредственно, а сотрудничаю я со всеми. Со всеми, да. Начиная от Нурлана Абдуллина. Абдуллин везде, да. Ну хорошо, вы работаете с женскими группами. Вот и утром собираете сына. Вот с кем легче все-таки общаться? Вы сейчас можете такую провести, необычную параллель? Нет, с артистами попроще. Во-первых, артистам мы, грубо говоря, даем работу. С ними общаться проще, особенно с казахстанскими. А сын-то что он? Кроме неудобств в связи с ранним пробуждением, ничего абсолютно. Ну, вы начинали как журналист и долгое время работали. Да, я начинала как журналист, редактор. Я начинала вообще в 4 классе. Как журналист. Дружные ребята? Дружные ребята, это была такая ступень уже для меня вторая, потому что сначала была районная газета «Ленинское знамя», такая хорошая районная газета, где я занималась промоушеном, как теперь принято говорить, своей родной школы, своего класса, естественно. Нам вся школа говорила: Гульвира только свой класс рекламирует. Ну, дальше карьера продвигалась. И... Карьера, ну как продвигалась, я писала статьи и мечтала быть продавцом мороженого, понимаете? На самом деле. Да, на самом деле. Мама, выбрав мне имя, Гульвира, есть что такая, ну сейчас, может, не всем известная, но в свое время, да, Гульвира, старшее поколение очень ее Разиева. Любило, Гульвира Разиева, и в честь нее мама меня назвала.
пусть моя дочка будет артисткой. Что такое? Одни продавцы в семье. То есть мои сестры все работали в торговле. Мама моя была поваром, пока вот не родилась я. Папа мой всю жизнь строил дороги, вот асфальтировал дороги, он был дорожным мастером. И вот он ни дня, по-моему, не изменил. Ну, казахстанцы вас запомнили как ведущую одного из самых популярных конкурсов «Азия Долсы». Ну, как вы туда попали? Я не то чтобы была ведущей, это тоже была моя мечта, не сбывшаяся. Была Дусматова ведущая, другие. Я была журналистом, я вела дневники. Сначала я работала как администратор. Наш рабочий день начинался, помнится, в 6 утра. Мы уже выезжали на Медео. Весь день там носились, как угорелые, занимались артистами, помогали, разносили кофе, чай там и так далее. Делали все, чтобы они вовремя появлялись и на репетициях, и на выступлениях. А потом меня повысили. Я стала вести дневники, я стала редактором дневников. Это были самые такие незабываемые, наверное, годы. И впоследствии мы даже пытались делать свои прогнозы. Ну как же вот ты с этими артистами, ты срастаешься вот с того самого момента, когда они присылают свои заявки. Артисты были со всего мира. Очень жаль, что этот фестиваль почил в Бозе. Дорогие друзья, очень интересная познавательная беседа. Ну, придется немножко прерваться. У нас очередная рубрика, и после этого мы вернемся к нам в студию. Доброе утро, с вами рубрика «Волшебный фонарь». Меня зовут Арсен Ибраев, и сегодня мы с вами обсудим фильм «Человек ноября». Готов? Готов. В последнее время стало модно снимать фильмы, где пенсионеры дают бой. Это «Ред», «Возвращение героя», «Три дня на убийство», практически все последние фильмы Лайма Нисона и, конечно, «Неудержимые». Теперь настала очередь Пирса Броснана и фильм «Человек ноября». Сыграем в игру. О сюжете. Фильм снят по мотивам книги Билла Греджера «Никаких шпионов». На самом деле это кино про Бонда, только теперь его зовут Питер Дейверо, и работает он не на МИ-6, а на ЦРУ. Скорее! Они из ЦРУ. Очень плохой русский баллотируется в президенты и подчищает хвосты своего темного прошлого. Теперь Бонду, прошу прощения, Дейверу нужно его остановить. Но в погоню за ним отправляют его бывшего ученика и лучшего друга Дэвида Мейсона. Сюжет очень запутанный. Вначале совершенно непонятно, кто, что, зачем, почему и как вообще там оказался. Но к середине фильма нам немножко раскрывают завесу тайны, удивляя и восхищая. Это сюжет качественного шпионского боевика, но не обошлось и без штампов. Сотрудники ФСБ на американский манер носят черную форму и огромные желтые буквы с надписью «ФСБ» на спине. А стрелять умеют в этом фильме только два человека. Режиссером картины выступает Роджер Дональдсон, 70-летний режиссер, уже работавший с Пирсом Броснаном над фильмом «Пик Данте», имеющий опыт шпионских триллеров «Рекрут» с Аль Пачино и Колином Фарреллом в главных ролях. Бюджет картины, по словам Пирса Броснана, был ограниченным, а съемки проходили в Белграде. В главных ролях Пирс Броснан, съевший собаку на кино про спецагентов. Даже Шон Коннери сказал, что Бонд у него получился классическим. Тут амплуа не сильно изменилось. Ну да ладно, при просмотре не коробит, а это главное. В роли антагониста Дэвида Мейсона выступает Люк Бресли. Он хорошо справился с ролью, видны его переживания, какие-то сомнения. Ему даже можно где-то переживать и в чем-то даже сочувствовать. Ну и, конечно, Ольга Куриленко. За 106 минут фильма ни разу не разделась, что говорит о более качественной роли в ее карьере. Молодец. Это женщина-киллер. Обернись, я стою за дверью. Беги! Вот там, я его видел! Суммируя все вышеперечисленное, могу посоветовать данный фильм к просмотру любителям жанра. Для всех остальных вы забудете об этом фильме через неделю. Но если больше не на что сходить, посмотрите. Моя оценка этому фильму 8 из 10. Сюжет продуман еще автором, роли отыграны хорошо, а режиссер знает, что он делает. Это была рубрика «Волшебный фонарь», и я надеюсь, моя рецензия была вам полезна. До свидания. Беги! Быстрей! Гулливерочка, доброе утро еще раз. Здравствуйте еще раз. Тем, кто к нам, кто присоединился. Да. Ну вот, эра «Азия Долсы» 31-го канала прошло. Настала эра продюсера.
Да, эра продюсера настала совершенно неожиданно, внезапно. Да. Все началось с группы «Яшлык», с которой я опять-таки познакомилась на «Азиадосы». Решила просто поддержать ребят, помочь им с промоушеном. И тут завертелось. Ага. Завертелось, мы отсняли видео. Это был просто, скажем, репортаж для музыкального канала. Из этого репортажа мы с Ериком Ксыбаевым слепили, ну, типа видеоклип, нам так казалось, да? Главное, нужно было показать песню «Нигара» людям. Ну, пусть услышат, что есть такая песня. Мы смонтировали, отнесли Танирбергену Бердангарову, ныне депутату. Он покрутил там у себя. В общем, не знаю, я за этим уже не следила. Тут шквал звонков. И в том числе Танирберген прибегает. Слушай, кого ты мне принесла? Я такая, ой, боже мой, я говорю, что все так ужасно. Нет, там у меня телефон разрывается. Все требуют еще раз показать, рассказать, кто такие, что, куда. Я говорю, да ты че? Это был как раз тот самый случай, когда на утро ребята проснулись знаменитыми. Группа «Яшлык» — это дети первого состава. Абсолютно молодые, абсолютно зеленые, которые случайно попали на «Азиадосы». Там вообще ждали ветеранов, их отцов. Тут, значит, уйгурский театр присылает новый состав. Пономарев рвет и мечет. Носится в бешенстве, говорит, что такое, кто такие вообще. То есть там был ретро-блок. И говорит, а ладно, пусть поют, посмотрел, а пойдет. Ну, и все. И, вспомни, да, и пошло, поехало. Но получается, что группа «Яшлык» — это везение. А вот дальше все ваши проекты, это тоже было везение? Или это все-таки вот это то самое чутье, уметь прогнозировать? Ну, может быть, и это тоже. Потом была Дильназ Ахмадиева, которая у группы «Яшлык» первоначально была в группе «Яшлык» солисткой, потом ее вытеснил Дильшат. Она танцевала, она работала в Игурском театре, училась танцам и так далее. То есть она была, можно сказать, на подтанцовке. А потом мы с ней начали записывать песни. Между мной и Игурским театром был еще Руслан Тахтахунов, который помог ей, может быть, вот эти самые тоже первые шаги сделать. Дальше у нас завертелось. Писали, очень огромное внимание уделяли промоушену, опять-таки. И был такой прикол. Все знают, кто такая Дильназ Ахмадиева, но никто не знает, что она поет. Постоянно появлялись статьи о ней. Мы придумывали вечно какие-то там скандалы, сенсации и так далее. Ну, песни в это время тоже записывались. И я помню, Руслан Тахтахунов, он мне сказал, слушай, вот не хватает же у нас женских коллективов. Вечно у тебя прошу тебе, кроме Рахат Лугома, и предложить-то нечего. Создала мужа свой давно и продавала бы его. Ну, то есть был вот такой вот разговор в гримерке буквально. И я такая... Слушай, точно, может, мне действительно создать уже свою группу. И вот мы с Ромой Самсаковым, с Алишером Нуржановым сколотили такой girls band и понеслось. И нашли очень удачное направление. Это Восток, такой стилизованный. В этом году проекту FM исполнилось 11 лет. Не каждый girls band может похвастать таким долгожительством. Сейчас у нас открывается, какое, не знаю, по счету дыхание. Состав устаканенный, скажем, на протяжении последних... трех, по-моему, лет или четырех. Ну, а «Индиго» как «Индиго». У нас есть еще один проект «Индиго». То есть если FM – это большей частью такой коммерческий проект, красивые девушки, репертуар хитовый. В «Индиго» мы делали упор именно на вокал. А вы можете спрогнозировать, какую музыку казахстанцы будут слушать через год, через два, через десять? Хочется надеяться, что вот эта эпоха Стаса Михайлова, как я для себя ее называю, она все-таки когда-нибудь да закончится, может быть, как раз-таки через год. И во главу угла будет ставиться все-таки качество материала, да, не просто его чип-чип-чип и так далее, да. Вот ну, слезы. Вот качество, то есть это аранжировки, это такой материал, который не стыдно любому слушателю в любом уголке мира, скажем так, презентовать. Спасибо тебе за визит в столь раннее утро. Позвали? Нам. Да. Ну и теперь, конечно, тебе есть, наверное, сказать. Прежде всего, спокойствие в ваших домах. Такого настоящего семейного счастья. Пусть в вашем доме всегда будет мир, покой, благодать и изобилие. Спасибо огромное. Спасибо. Жас ұлғайған сайын бетімізге әжім түсетіні барлығымызға аян. Әрине, әжімнің көбеуіне жас мөлшері де әсер етеді. Әйткенмен әжім күннің сәулесінен пайда болуы әбден мүмкін екен. Күн сәулелері бет терісінің қартаюына сеп болады. Сондықтан арнайы күннен қорғайтын крем жаққан абзал. Кішкентай бүлдіршіндердің күн астында көп жүрмегені жақсы. Балалар көлеңкеде ойнау керек. Өйткені ғалымдардың зерттеуінше, күн сәулесінен пайда болған күйіктердің орны тез жазыла қоймайды. Оның үстіне бүлдіршіндердің терісі тым жұмсақ және жұқа болатынын да ескеріңіз.
Айтпақшы, таңғы 11 мен түскі 4-тің ортасында күнастында көп жүруге болмайды. Күнге шамадан түс күйу терге зардабын тегізеді. Егер жағажайда күнастында күйуге бел бусаңыз, онда есіңізде болсын. Күйген терге ерекше күтім қажет. Күн астында жүргенде көбірек су ішіңіз, өйткені ағза әлсіремеу керек. Тәтті газдалған сулардан гөрі газдалмаған таза су ішкен абзал. Ең соңғы кеңес, үнемі еріңізге түрлі гигиеналық қорғаныш талаптарын жағыңыз, өйткені күн астында көп жүргенде ерінде құрғайды. Әріптестерімізге көп рахмет. Жаңа күн жағымды жаңалықтармен одан ары қарай бөлісе бермек. Теледидар алдында тапжылмай отырған тұрақты көрермендерімізге орта толсын дейміз. Арайлап атқан таңмен бірге шаңырақтарыңызға құтты қонақ болып кірген хабар арнасындағы жаңа күн бағдарламасының бүгінгі тізгіншілері Диана Қырықбай және менің әріптесім Тәуекел Мүсілім. Диана, рахмет. Сен бай болуды армандайсың ба? Тәуекел, мен сұрағыңа сұрақ қойып жауап берейін. Ал сен өзің байлық деп нені ұғасың? Байлық, ақша, зәулім үй, қымбат көліктер, бағалтастар. Сенің айтып тұрғаның материалдық құндылықтар. Меніңше бай адам ол денсаулығы мықты және төрт құпласы тең адам. Толықтай келісемін, денсаулығы мықты адамның алмайтын қамалы, бағындырмайтын белесі болмайды. Ал ондайларға ақша табу түкке тұрғысыз ғой. Рухани байлықты да ұмытпағанымыз жөн болар. Рухани бай болғыңыз келсе, афиша айдарына көңіл бөліңіздер. Бүгін Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауылында Миламен тобының Ақмұнша атты шығармашылық ән кештері өтеді. Басталу уақыты сағат 19:00. Ал Петропавл қаласында Музар тобының ән кеші болмақ. Қалалық достық үйінде өтетін концерт кешкі сағат 19:00 басталады. Қарағанды облысындағы тарихи өлкетану мұражайында бабалардың бейнесі атты көрме болады. Көрмеге таңғы сағат 10:00-ден кешкі 18:00-ге дейін аралықта баруға болады. Алматы қаласындағы орталық мемлекеттік мұражайда Ариранг Кореяның рухани маягы атты көрме өтеді. Күні мен түні алма кезек ауысқан бір қалыпты тіршілік әрдайым қызықты бола бермейді. Қызыққа толы дүниені іздесең, ел көру, жер аралау және жаңа адамдармен қарым-қатынас құру қажет. Алайда ел көру үшін қомақты қаржы керек. Кейде қаржы болса уақыт болмай, уақыт табыла қалса ақша жоқ болып қалатын кездер де болады ғой, иә? Иә, ондай болады. Алайда дұрыс жоспарлай білсеңіз, бәрін өз пайдаңызға шешуге болады. Ол үшін демалысыңызды қайда өткізгіңіз келетінін нақты шешіп алыңыз. Содан соң межелеген уақытқа аздап қаржы жинай бастаңыз. Сонда кезекті демалысыңыз жеткенде баратын жеріңіз белгілі, қалтаңыз қалың болады. Ал егер де қайда барсам екен деп бас қатырып жүрсеңіз, саяхат айдар сізге таптырмас көмекші. Бүгін айдарымызда Алмалы Алматы облысында орналасқан көркем жерлер турасында әңгіме қозғамақпыз. Баурайы тарихқа тұнған Іле Алатауы мен Жоңғар Алатауы Балқаш пен Алакөлімен шектесетін еліміздің бұл аймағының орталығы Талдықорған қаласы. Көпшілік туристердің ерекше қызығушылығына ие болған Шарын шатқалы дәл осы аймақта орналасқан. Ғалымдар бұл шатқалды 300 миллион жыл бұрын пайда болған деседі. Осынау алып жартастарды көру үшін келетін туристер саны жыл сайын едәуір өсіп келеді. Бізде енді сұраныстар көбінесе келеді, жазғы кезінде Алакөлге келеді, Боровое дейді, соған келеді, и Қапшағайға келеді. Черынский каньон бізде бір күндік тур. Таңертең шығып кешкісін келетін, тоже гиді бар өзінің, түсіндіреді автобуспен таңертең кетеді. Ал бұл Көлсай көлі. Күнге Алатау жотасындағы бұл саябақты солтүстік Тянь-Шаньның інжу маржаны деп атайды. Ол тау ортасында орналасқан көлі мен жанындағы қалың ағаштарымен ерекше. Табиғаттың бұл сұлулығын жаяу жүріп те, велосипедпен де, тіпті салт атпен де аралап шығуға болады. Бұл маңда мекен ететін жануарлардың өзі бір түбе. Тиін, теке, арқар, киік, қабан сынды жануарлар жиі кездеседі. Шет елдерінен келген туристтар бізге
мақтап кетеді біздің Алматыға келеді, Алматы облысы. Біздің даже Алматының өзінде баратын жер көп. Медеудің өзі бар. Оны өзін көру үшін, бару үшін бір күн кетеді. О даже бір күн кейде жетпейді туристтардың өзінен. Мынау бүкіл әлемдік мәдени мұра тізіміне енген тамғалы. Алматы қаласынан 175 шақырым жерде орналасқан мұнда, сақтардан бастап түркілерге дейінгі кезеңді қамтитын 12 мың петроглиф бар. Таңбалы тастарды көріп, сол кезеңге тап болғандай боласыз. Ал қазақты әлемге әйгілі еткен есі қорғанынан табылған алтын адамға бүгінде жас та, жасамыс та келеді. Тәуекел, осыған дейінгі бағдарламамызда кино әлемдегі жаңалықтармен бөлісіп, қызықтарын айтып жүретінбіз. Иә, өз еліміздің туындыларында айта отырайық дегенмексің ғой. Иә, дұрыс айтасың, қазақ жерінде кино қазан төңкерісінен кейін пайда болды. Қазақ киносының алғашқы туындысы «Амангелді» деп аталды. Ленфильм студиясы түсірген көркем фильм «Ұлт батыры Амангелді Иманов» туралы болатын. Фильм режиссері Марк Левин, ал Амангелдіні сомдаған әртіс Елубай Өмірзақов. Одан кейін 1946 жылы «Абай әні» фильмі жарық көрді. Ал Шоқан Уәлиханов жайындағы фильм қалың көрерменге 1957 жылы жол тартты. Талай ұрпақты тәрбиелеген «Менің атым Қожа» фильмі 1963 жылы жарық көрді. Ұрпақтан ұрпаққа аманат болып қалған «Қыз Жібек» кино туындысы 1972 жылы түсірілді. Осы жылдар аралығында Сұлтан Бейбарыс, Отырардың күйреуі, Махаббат бекеті, Жамбылдың жастық шағы, Қанатты сыйлық, Қызыл тас заставасы маңында, Көксерек, Алпамыс мектепке барады секілді фильмдер түсіріліп, қазақ киносының алтын қорына енді және әлі күнге дейін жалықпастан көретін сүйікті фильмдеріміздің қатарында тұр. Иә, Диана, дұрыс айтасың. 1941 жылы 12-42-те Алматыда көркем фильм шығаратын киностудия ұйымдасып, 1944 жылы ол Алматының көркем және деректі шежірелік фильмдер студиясы 1960 жылдан қазақ фильм деп аталады. Желтоқсан айында Хабар арнасынан жаңа телехикая көрермендерге жол тартпақ. Бұл телехикаяның беретіні көп. Комедия жанрында түсіріліп жатқан сериалдың сюжеттік желісі 43 жасар Қадырбек атты жігіттің өмірі жайлы. Жас кезінде жауапсыз махаббаттан жүрегі жараланған ол енді үйленбеймін деп бел буады. Бірақ уақыт өте оның ойы өзгереді. Ойдақтың рөлі Нысана Әзіл Сықақ театрының директоры актер Әбунасыр Сериков сомдайды. Өмірден алынған нәрсе ғой. Өмірден алынған нәрсе. Қай жерде болса да қиыншылық болады, өзінің өмір сияқты қуанышы болады, күлкісі болады, жыласы жылауы болады, қызғанышы болады. Бұл жерде қанша комедия болған соң астары болады. Я шыжығымен қызығы мол өмірде түрлі жандармен кезігесің. Осының барлығын боямасыз көрерменге жеткізу, көрсету үлкен өнер. Фильмнің режиссері Асқар Ұзабаев, ал сценарийін жазған Әуес Әуезов. 10 сериядан тұратын бұл хикаяда Әлихан Ыдырышева, Раслан Базарбаев, Дархан Дайырбаев сынды актерлермен қоса тележүргізуші Тахир Султан және балерина Сауле Рахмедова да ойнайды. Я играю сначала начальницу Кадырбека. Я прихожу в этот банк и занимаю его место, на что он очень обижается, и у нас изначально идет конфликт. То есть у нас переходит все в какое-то враждебное такое, враждебное отношение. Он на меня злится, я его там где-то, у нас вот такое не очень хорошее начало. Но все это потом по ходу перетекает в романтические отношения. Бойдақ сериалы қазіргі замандағы басты мәселені айқын көтереді. Сыныққа сылтау тауып, үйленуден қашқақтап жүрген жігіттерімізге хикаяның айтары көп. Көп ақылдасын шыны керек. Оңай емес, себебі көрерменнің көңілінен шығу өте қиын. Көп ойда болдым, қалай шығарамын деген. Енді ортасына келіп қалдық, енді коллегаға түсіп алған сияқтымыз. Мен ойлаймын, Құдай қаласа, Алла тағала бұйыртса, көрерменнің көңілінен шығады. Қашанда әзілге жақын халықпыз ғой. Күле отырып ойландыратын аталмыш фильмді Хабар арнасынан тамашалай аласыздар. Қымбатты көрермен, жаңа күн жас кәріге ортақ бағдарлама. Тілшілеріміз күн демей, түн демей, күнделікті өмірлеріңізге қажет болар пайдалы кеңестер іздеп, қызықтар әзірлеуден жалықпайды.
Жаңа күнде өздеріңіз жұлдыз деп айдар таққан өнер адамдары жайлы деректер мен олардың тыныс тіршілігі туралы бояусыз айтылатын болады. Біз әр шаңырақтың шаттығына айналған балапандарымызды да ұмытпаймыз. Олардың қылықтарын бәрімізді бір шаттандырса деп кезекті кішкентайлардың өздеріне берейік. Қанғын ме де өлен айтамыз? Падалы қауамыз. Сүкілші тоғыт берді да жейміш. Сүкілші бұл. Мен туған күнімде бет мінген жол жыл бұл. Туған күнімізде торт жейміз. Свечалатып оямыз тағы да соқ жейміз. Сыр бар. Мен ауылда атыма отырдым. Бақты, менің ауымда бұзау бар. Біздікі қой бай. Қосақаным бай ғой, кішкентай. Мамасы бай. Сосын тағы да құрт бар. Құрт жейм. Айран. Менкі ешкі бар. Сүт. Апам ауылда құрт жасайды. Маған апам тоқаш жасайды. Иттер бар, бір тістемейді ол. Қымбатты көрермен, жаңа күннің тағы бір қызыққа толы жұмыс күні өз мәресіне жетті. Жаңа күндеріңіз жақсылықпен басталсын. Бүгін сәттілік серігіңіз болғай. Теледидар алдында тапжылмай отырып, басқа арнаға ауыспай бізбен бірге болған көрерменге айтарымыз, біз сіздер үшін қызмет етеміз. Сондықтан жаңа күннің жаңа сандарын жіберіп алмаңыздар. Кезек әріптестерімізге. Қымбат көрермендер, келесі жүздескенше. Амандықта, саулықта, барлықта, жақсылықта кездескенше ағайын. И вновь на канале Хабар программа «Жаңа күн». Доброе утро всем, кто сейчас вместе с нами. В эфире обворожительная Светлана Каковинец. И всеми обожаемый Нурлан Абдуллин. Ну а сегодня на календаре 8 октября. Этот день в истории изобилует огромным количеством интересных событий. В этот день в 1085 году в Венеции был освящен собор Святого Марка. Он представляет собой редкий по красоте пример византийской архитектуры в Западной Европе. Он украшен многочисленными мозаиками, выполненными в византийском стиле. Является местом нахождения мощей апостола Марка и множества ценных предметов искусства, вывезенных из Константинополя в ходе крестовых походов. Но в 1987 году собор в числе прочих венецианских памятников вошел в число объектов всемирного наследия ЮНЕСКО. Также в этот день, только в 1498 году, нагруженные до краев драгоценными в то время специями, в обратный путь из Индии отправились корабли эскадры Васко-де-Гамы. А вот 8 октября, 108 лет назад, немецкий парикмахер Карл Людвиг Неслер впервые продемонстрировал в Лондоне химическую завивку, или, как он ее красиво назвал, перманентную волну. Впервые перманентную волну Неслер попробовал сделать своей супруге. В итоге она получила ожоговые травмы на голове. Но после долгих экспериментов немецкий парикмахер все-таки нашел идеальный способ завивки. Именно той, которая завоевала сердца огромного количества женщин. Ну а первой поклонницей этой прически стала и жена президента США Вильсона, которая заплатила парикмахеру Неслеру $120. После смерти изобретателя химии в его некрологе написали: «Этот человек изменил лицо мира. Оно стало красивее». Ну а о других интересных событиях, произошедших 8 октября в истории человечества, поведает наша рубрика «Этот день». В 1864 году 8 октября родился сербский драматург Бранислав Нушич. В этот день, в 1869 году, родился Сагамон Сагаманян, армянский композитор-классик. В 1883 году 8 октября родился немецкий биохимик Отто Генрих Варбург.
8 октября 1943 году родился Чеви Чейз, американский киноактер. В 1948 году, 8 октября, родилась французская киноактриса Клод Жад. В этот день, в 1949 году, родилась Сигурни Уивер, американская киноактриса. 8 октября 1974 года родился шведский хоккеист Фредерик Модин. Нурлан, ты, конечно же, знаешь, что в нашей стране проживают более 130 национальностей. Поэтому, Света, Казахстан еще с советских времен называли кузницей дружбы народов. Ну хорошо, Нурлан, а как ты относишься к межэтническим бракам? Ой, я считаю, что интернациональными семьями у нас уже в Казахстане никого не удивишь. Ну, действительно, мы, казахстанцы, обладаем удивительной чертой. Умеем жить вместе, в мире и согласии, уважая культуру и традиции друг друга. Ну, а как же иначе? Современный мир немыслим без разнообразия и тесного переплетения культур, традиций, языков. И необходимо стремиться к их упрочению. Мы разные, но все живем под одним небом, и это нас объединяет. Мира и спокойствия желаем нашей стране и всему человечеству. А нашу тему продолжит рубрика «Под одним небом». Дети – это отрада и будущая опора. Они такие разные по характеру, по судьбе, но в то же время такие одинаковые. Их искренний смех и доверие к окружающему миру вмиг пленяет сердце каждого человека. Вы знаете, у детей национальности нет. Для них понятие национальности – это что-то абстрактное. Вообще, чаще всего дети, те, которые говорят на русском языке, они все говорят, что они русские. То есть для них это, да, опора, именно язык, на котором они говорят. Вот. Это позже они уже научаются как-то различать именно по каким-то внешним признакам. Взрослее начинают замечать отличия во внешности, в телосложении, разрезе глаз, особенностях лица, а также понимать, что существуют и другие языки. Вместе с этим приходит понимание различия между нациями. Например, в Казахстане сегодня в дружбе и согласии проживают свыше 130 национальностей. Но их объединяет одно – любовь к родной стране, которая несколько десятилетий назад приняла в свои объятия людей с разных концов Евразии. В нашем саду практически, наверное, представлены все национальности нашего Казахстана. Это, естественно, конечно, и казахи, и русские, и... татары есть, есть турки, была у нас девочка, даже бангладешка. Ну, очень много национальностей. Немцы, украинцы, корейцы, чеченцы. Ну и, конечно, очень много смешанных. Очень много смешанных деток. Ежегодно в детском саду, которым руководит Ольга, проходит день, посвященный дружбе народов, проживающих в Казахстане. В этот день маленькие представители разных наций традиционно наряжаются в национальные костюмы и устраивают различные представления. Поют народные песни, танцуют и даже знакомят гостей праздника со своей национальной кухней. Обязательно мы проводим в мае День дружбы народов. Дети только на этом празднике практически узнают, что, оказывается, есть я там украинец, я татарин, да, я турок. То есть до этого дети не задумываются. И только здесь они уже начинают знакомиться с культурой, на самом деле, своего народа, с бытом народа. И начинают листать страницу за страницей историю родного края. Назерке Садыкова, Ринат Алибеков, Евгения Гришанина, Жанакун. Утренняя информационно-познавательная развлекательная программа «Жанна Акун» на телеканале «Хабар» продолжается. Доброе утро, дорогие друзья! С вами вновь Светлана Коковинец и Нурлан Абдуллин. Представляешь, в Португалии уважительной причиной неявки на работу является, оказывается, ненастная погода. Да. Вот а в Лондоне многолетние метеосводки доказывают, что именно по четвергам у них выпадает максимальное количество осадков. И никто не может объяснить, почему. Ну, наверное, поэтому именно англичане впервые применили зонт, который ранее служил только как прикрытие от солнечных лучей в качестве способа защиты от дождя.
И, кстати, первый телевизионный прогноз погоды был показан тоже в Англии. Случилось это 78 лет назад. Ну а то, какая погода ожидает сегодня казахстанцев, мы узнаем не из английской метеосводки, а из нашей рубрики «Погода». Нурлан, не секрет, что реклама, ставшая неотъемлемой частью нашей жизни, нас все меньше и меньше удивляет. Чтобы изменить это, создателям роликов необходимо поменять всю концепцию и начать использовать нестандартные ходы. Раньше главной бедой всех родителей являлись карамельные конфеты. Ведь после съеденного лакомства у детей, как правило, руки были липкими и грязными. И зачастую малыши просто вытирали руки об одежду. Проблему разрешили леденцы на палочке. Такова была задумка Энрике Берната. А вот дизайн логотипа разработал сам Сальвадор Дали. С тех пор круглые яркие леденцы полюбились малышам всего мира. Еще один рекламный трюк, о котором стоит рассказать, использовался в 18 веке. Агроном Антуан Пармантье с целью пропаганды картофеля среди французов в дневное время вокруг своего картофельного поля выставлял вооруженную охрану. На ночь сторожа удалялись, позволяя людям украсть клубни. Благодаря этой рекламной хитрости картофель стал ценным продуктом и получил свое призвание на французской кухне. Ну а о других особенностях рекламы уже современной мы узнаем из нашей рубрики «Про рекламу». Собака – лучший друг человека. Именно так считают многие создатели реклам, делая ролики про наших четвероногих друзей. Кто-то любит их больше, а кто-то меньше. Но можно однозначно сказать, что равнодушным никто не остается. Поэтому сегодня мы рассмотрим примеры того, как эти домашние питомцы стали объектом влияния на людей через рекламу. Одна из компаний, производящих различные напитки, сделала акцент на том, что их продукция, так же, как и преданная собака, всегда ждет вас дома. Каким бы у вас ни был день, эта продукция, как и ваш четвероногий друг, всегда поднимут вам настроение. Этот шикарный ролик о собаке-ищейке, которая найдет все, что угодно, рассказывает о службе возврата потерянных вещей. Та уверенность, которой находит вещи этот четвероногий детектив, явно подразумевает, что и работа службы ведется на высоком уровне. Пса зовут Дункан Лоу. Он родился с сильным дефектом таза и задних конечностей. Поэтому врачи решили ампутировать его задние ноги в надежде дать ему шанс выжить. И это ему удалось.
Щенок не только выжил, но и продолжает радоваться жизнью, что мотивирует и нас не сдаваться и всегда наслаждаться жизнью. Нурлан, ты не находишь, что сейчас начался какой-то родительский бэби-бум? Угу. Все вдруг папы и мамы неожиданно разом взялись воспитывать своих чад. Я, конечно, нахожу это немного странным. Ведь, как говорил индийский философ, мудрые родители позволяют детям совершать ошибки. Детям полезно время от времени обжигать пальцы. И ты также следуешь этому совету? Конечно, Светлана. Я же... мудрый отец. Во всем молодец. А я еще настоятельно рекомендую нашим родителям внимательно наблюдать за своими детьми, чтобы вовремя заметить в них талант к чему-либо. Показателем является пример с Чарльзом Дарвином. Оказывается, его мама поддержала сына, когда он решил завести... собаку? Крокодила. Мама Дарвина вовремя заметила его интерес к естествознанию. В итоге мир получил основоположника теории естественного отбора. Именно поддержка и понимание матери помогли юному Чарльзу найти свое собственное «я». Поэтому, уважаемые родители, если вы действительно хотите добра своему ребенку, то разрешите ему взрослеть самому. Ведь только совершая ошибки, ребенок может познать истину, а ошибки возникают только тогда, когда человек сам пытается что-либо сделать. Самое главное, поощряйте, хвалите, целуйте вашего малыша за каждое его достижение. И ваши дети будут радовать вас большими победами, как наши маленькие герои рубрики «Балапан». Молоток очень-очень громко бьет. Молоток – это рабочий строитель, им забивают гвозди. Потому что что-то сломалось, что-то отлетело. А дверь – это вообще не швелья дырки. Он забивает гвозди своей твердой части. Знаете, вот мне вчера купили телевизор, папа взял дверь и ставил такую кучилку. И он потом нажал, и как она посвелела, так шумела. Я прям от этого аж уши закрыла. А мой папа вообще не пользуется. Он только берет молоток, бьет свой сквозняк. А потом папа берет опять молоток и бьет гвоздь. Отбивает. Вот и подошло время прощаться. Сегодня среда, 8 октября. Впереди бодрый, наполненный замечательными событиями день. Мы надеемся, что сегодня наша программа подарила много нужных и полезных советов. Ваше настроение с утра бодрое и позитивное. Смотрите «Жанна Кун» каждое буднее утро на телеканале «Хабар» с 8 до 10 часов утра. А также не забывайте про сайт «Хабар.кз». Мы всегда на связи через личные аккаунты в Инстаграме и других социальных сетях. С вами сегодняшний день встречали Нурлан Авдолин и Светлана Коковинец. Хорошего дня. До новых встреч, дорогие друзья. Увидимся.